Nega eshitilmaydi? 시간적인로비하셨다 Уже ойнайын деп жатсам ма брат? Матчты бере жатсам ба? Сен алып беріп жатқан жоқсың ба ютубтан ба неде? Так, ертең әрекет. Брат, оны қашан ойнайсың оны? Так, ертең әрекет етсе тамам болса. Күні ма? Мен ойнай алмайын жаман брат. Жолға шығып баратқанда оқуға кетіп жатыр. Бір күн бұрт жол жүрген адам. Söyleydim ballarım çok oldu. Bir arkayı tarafta canım. Nasıl? Давай, вот, подожди. Давай. Added two. Жеки чалар, қақтастар, кірмейміз па стримге? Қақта жағы уәде бергендер, давайте го стримға, басайық. Өтеміз сіз, жігіздер. Мен бөп кетпесе болды, айтар. Кеттік, жігіздер. Салам алейкум. Амансыздар ма? Жігіздер. Басайық қане. Кіріп кету керек, уақыт жоқ. Чё там?
added two attention. Анамыз жігіттер не гәп не қысыр. Басамыз қане матч бастау керек. Короче. Да. Былай осы өзі былай. Қане, қаншамыз? До утра қаламыз ба, жігіттер? Тағы да. Так. Так, елу жігіттер. Что там? Содан кейін лайк сұрамаймын жігіттер. Кеттік. 50 лайк. Жігітше. Елу лайк и сразу стрим турнир туралы барлық мәліметтер беремін жігіттер.
Чё там? Жігіттер, амансыздар ма? Тұрмадық па? Жігіттер, басайық қане? Жиналдық па? А так, до утра. Кім шыдап бере алады? И мен оны друзьяға қабылдаймын. И тағы да кланға жігіттер өзім мұрат етемін. Если қашан стрим өшеді, соған шейін шыдап бере алған адамға. И до утра. Көреміз, до утра тағы да шыдай аламыз ба? Қанша уақыт стрим давам етеді? Ал бізге қараңға. В общем, жігіттер, қызық қыландай лоббилар көп тауып қойдым. Ба! Воу-гоу! Жақсы, амансыздар ма? А так, сіздерді күтіп па жігіттер? Келсе чатқа бар екеніңізді білдіріп қойыңдар, жазыңдар, чат өзіңіздікі білгеніңізді жазасыздар, короче. Ашық қой. Так. Красавчики, жігіттер. Басайық. Тағы да чатта актив отқанlar жігіттер, некелеріңізді арасында айтып қойыңдар, мен сіздерді танып отырайын. Именно солар ғой близкийлар.
Красавчик. Оу, болады. Неге болмайды, қатырасыздар. Ал ашайын онда. ZX Twixy. Оу, Каркалпак 95. Күйел Тимур. Солай жазып отырмын некілеріңізді. Бесплатный жетер. Бесплатный деген ол турнир. Турнир болған уақытта да практы тоқтатпаймыз. Турнир ең главный уақытта практы қоямыз жетер. Ол кезде ертерек. Бүгін ертерек ашқанмен де ешкім кірмейді. Қазіргідей болып кірмейді барбір. Қазір енді жалап, енді құтырады. Себебі әмме демалды, ұйқылады. Себебі бүгін 1 январь. Что там, жақсы тоғылма жаңа жылда? Бүгін қашан стрим өшіреміз, соған дейін кім бізбен бірге болады? Ең ақырында өшіретін уақытта бәрін қабылдаймын, друзья. Каркалпак R95 болды. Қазір жетер, камераны қосаттың. Қазір. Чеза қайда, Цеза? Тағы да жігер. Что там? Мен камера ашыптым. Екінші камераны. А так. Жігер. Мәселен да, сіздерге айтайын. Компьютер өттің ба? Компа. Өттің ба? Мен әме жақтым оғы жігер. Болды, 50 лайк болды. Go. Короче, жігер. Сіздерден поддержка сұрасам, қалай қарайсыздар? Мәселен, өзімізге ұқсаған, мәселен, орында сізде болуыңыз мүмкін. Сізде ертерек стрим ашып дегенде өзіңіздің үстінде істесеңіздер. Жақсы нәтиже әстен көрсетіп бастап отырсаңыздар, бой көрсетіп отырсаңыздар, біздер әлбетте сіздердің қасыңызда отырып, поддержка беріп отырамыз. Қолымыздан келгенше, И тағы да Қарақалпақстаннан бір өзімізге ұқсаған бала веб-камера қосып, тағы да байрақты көрсетіп Қарақалпақстанның. Солай стрим болса, қолдайтын едіңдер ма? Жігер. Аз ғана уақытымызды ажыратып, чатын төңгеріп қайтамыз ба? В общем, шок болсын жігер. Аритба демейсіздер, экстракшн демейсіздер. В общем, ондай қозғалмаймыз, И тағы да, не дейміз? Қарақалпақ сыйла дейміз жігер. Чатымды, в общем, төңгеріп тастаймыз. Келістік па? Чат. В общем, оған дейін, мен, в общем, қазір де таймын. Сразу келеміз да, матчқа кіріп кете береміз. Келістік па? Прак жоқ па, 11-ге. Прак бар, неге жоқ? Давайте. Давайте онда айырамыз ба? Что там? Go, всем, жігер. Сразу чатын ашаман. Ссылкасын тастаймын өзіміздің Қарақалпақтан. Ондай балалар көбейсін, Қарап отырсаңыздар жігер. Бірден чатын төңгеріп қолдап қойтайық. Сразу келеміз да матчқа кете береміз. Келістік па?
болды. Міне, мына ссылка, мына чатқа өтеміз. Бізді и так та төнкер жүрсе, жігіттер, чат өзіміздікі. Главное, ошағы осы жерде ғой. Қарымыз, ә? Ал тағы да өтеміз, мына ссылкаға барып, чатын төңкеріп қайтың. Красавчик отырып та, өзіміздің Қарылпақтың баласы. Көреміз, дота ойнайды жігіттер, Қарылпақ сыйла деп, чатын төңкеріп қайтамыз. Подпискасын басып, лайкын төңкеріп қайтың жігіттер. Ондай біздерге ұқсаған лайкларды көп көре бермейді, себебі ол жақта біз PUBG ойнамайды. Это бар только ойын олардікі. Ал біздерден поддержка болсын. Қарылпақ сыйла деп жігіттер, вообще шок болсын. Реакциясын көрейік қане. Сіздер төңкеріп аласыздар жігіттер. Дота ойнайды вообще. Өтеш Уэст деген жігіттер. Чатын төңкерің, короче. Қарылпақ сыйла деп, болды. На город наших братьев напали враги. Қарақалпақ сыйла деп жазып Қарылпақ сыйла дең, есат айтпаң жігіттер. Ешіне айтпаң, фишка айтпаң. Толка Қарылпақ сыйла болғаны. Толка Қарылпақ сыйла болғаны. Басын ссылкаға өтіп. Шок болсын, реакция көрек қане. Лайкларын төңкеріп бастаң жігіттер. Айтпаң есат. Жігіттер. Есат айтпаң. Қарақалпақ сыйла! Қанлы көл, Аббат, Сардор, Адил. Просто так чатын төңкерің жігіттер. Есіктерін бұзып көрің. Айтпаң ештеңе. Айтпаң, ебайт. От души, ридба. Төңкерің чатын. Айғырлар. Өлейба. Жігіттер, от души. Қане комментарий жарып тастайық. Барың, төңкерің жігіттер. Кайф ету, до утра ойлаймыз жігіттер. Сіздермен бірге. Қарақалпақ сыйла деп. Бой, рахмет, ават, трака. Тағы да айырың жігіттер, ошым шок болсын. Қарылпақты өзіміздің бала ғой. Ешкім қоламайды өзімізден басқа жігіттер. Сыйла. Айғырым болды. Жігіттер, от души, Қарақалпақ. Сіздерге сенім жігіттер. Чатын төңкерің, еба, красавчики. Байрақты қойып, кәңдіңді өп камера қосып отпыз жігіттер. И скоро бізді өтеміз. Жоташиктер неге жазбай жатыр Қарақалпақ сыйла деп, ей. Давай, Макс, Самоз, Пик, Файр, Дауран, Қанлыкөл, Марымбетовка. Чако, о май гад, что происходит, ей, не болып кетті? Айғыр тұсына, айғыр жігіттер. Басамыз. Души, ридба. Красавчик, өтеш, красавчик. Мұнда ғой. Өліп қалдым, оқимын, жігіттер. Бүйтпе. От души, жігіттер, рахмет. Поддержкада ғой біздердің балалар деген. Дауран. Лайкын жігіттер, 50-ге апарып тастаңызшы. Білесіздер ғой? Қайтып лайк етеміз, қалай лайк көмбірлетеміз. Жігіттер, от души, рахмет. Реакция көрсетіңдер. Басын, тоқтамаңдар. От души. А так мен тайын жігіттер, сразу матчқа кіріп кетеміз. Тағы да азы келіп отқалар. Рейд қылып тастаң. Қарылпақ сыйла. Соң өзінде айтып қойсыздар, рейд бадамды. 100 лайк қыламыз ба, жігіттер, 100 лайк қыламыз ба, 100 лайк. 100 лайк, қазір менде жоқ қой. Уалейкум салам, ақыл. Киш бастадық қой, киш. Чё там? Қарылпақ сыйла. Подпискада басың жігіттер, өзіміздің балар. Бір қуансын. От души, ребята. Жігіттер, от души. Ашық тұрдың ғой, қатырасыздар жігіттер. Жігіттер, Қалай дегенсіздер? Апасы не боласыздар, лайкты тұрған әңгіме жоқ қой. Next. Жігіттер, папықшіктер, от души, рахмет, ридба. Біздер жаңа келіп отқалар, біздер поддержка болады, сіздер не істеп отсыздар, қазір келіп алып. Алпамыз, Кратус. Не істеп отсыздар, не істеп отсыздар? Балаларым мен біз баң. Каналыңа қойдың ба? Канал қоймадым, стримдемін. Родной. Родной мой, дорогой. Жігіттер, рахмет, от души. От души. Поддержка. Боламыз ғой, неге қылмаймыз? Өзіміздің балалар. Жігіттер,
Өтеш Уэст өзімізді Dota ойнайтын қарақалпақты көтеремін дейтін баламыз ғой. Қалың көліп тұрасың ба? Серьезно қалың көліп тұрамын ба? Так, тағы да матчқа кіреміз жігіттер. Болды, от души. Өзіміздің баламыз қонттыңдар ғой. Өзіміздің қарақалпақтың баласы ғой жігіттер. Просьба, не, друзья алмайсыз. После друзьядасың ғой сен. Қылмасай, қатырады келесің сен. Өтірік қылмасай енді. Кешегіде таңға дейін ойнадың ғой. Ойнасақ ойнайық. Ойнамайсың топ. Градус, не қуатсың сен? Білет үшін ойнайсың ба, ебай? Не ситуация оған түсін алсай? В общем, поддержка бергенге милет етесің ба? Градус, қалай адамсың сен? Қалдыкөл айланып шықсам да сені көрмедім. Көрінбей жүресің ба? Менің лицомды білмейсің ғой, братан. Қасымда жүрсің ба, ақтан білесің сен? Мен қоғысымсың ба? Сенің үйіңе барып істің қалаңында көріп жүргелі бар, үндемей чувствойлар. Үйге келіп үйретсе алады. Бастай жақтым жігіттер. Мұнда камера атак бәрі жатып қосып қойыппын ғой жігіттер. Екі сөйлемеймін оны. Мұнда тайын тұрман ғой. Тырс қой тек баста жүреміз. Мұнда ғой. Так, қақ дейді, тағы да. Қаншамыз істегенде көрсет бізде. Давайте өшкен болсын. Чек, и тағы да прямой дедім. Так, на өшірейін. Тағы да. Ноғайсыз, баяғы чек тұр ғой. Тағы да мұнда өшірейін. Басамыз ба жоқ па? Басып қой енді, не асықай бересіздер, жігіттер? Мұңдаш. Қытырады екенсіздер. Милет үшін кіретін болсаңыздар, кірмеңдер жігіттер. Біздің роднойлар, біздің шақылар жетеді ішіне практика. Айырып, түсініп, қолы отқылар бар. Милет үшін кірмеңдер жігіттер. Так, біздердің өзі басылап алуымыз қиын болады. Ал оны түсініп, жайланып отырады біздердің балалар. Одан кейін до конца, иә? Бірінші берген прозбаны орындаған үшін жігіттер Абдушин рахмет, қолдап біздің өзіміздің Dota ойнайтын игрок еді. Рахмет. А так, жігіттер, мұнда сіздерге карта шот мизат жібереміз. Эрангелді, ивент па, без ивент па, соны айтың. Сіздердің қалай ойларыңыз? Ярай, ассалаумалейкум, стримге өмет. Что там, красавчик? Рахмет, ярай. Боллават, балаларға рахмет. Не жіберем, жігіттер? Ивент болсын ба, и без ивент болсын ба? Себебі, қазір сіздер, көпшілер матч басталанacak, уже сразу 50-ге өтіп кетеді, қазір 20 адам қарап отырған болсаңыздар, әмме жақылан айтады, анық бастайтын уақыт болды, міне кеттік дейді. Болды, сонымен матч бастан кетеді, бізде білесіздер ғой. Ивент, без ивент. Без ивент. Ивент, қойып бір қане? В общем, не қылайын? Опрос қылып жіберейін. Жігіттер, мұнда. Тағы да. Опрос беремін. Сразу опросқа дауыс беремін ғой. Ана жерде қарап көзім алып кетті. Мұнда. Ивент. Без ивент деген. Без ивент. Без деп оқып кетті. Мұнда. Сонымен матчқа кете береміз. Қарапақ сыйла! Гоу! Там, өтес. Опросқа дауыс берің, жақсылап. Отменить етіп, тағы да дауыс берсеңіздер болады, жігіттер. Жоғарыда 20 голос, 50-ге 50, 10 адам анаған, 10 адам мынаған берді.
Көрдіңдер, мана жерде оқығанымда қателесіп кеткенмін. Ивент, тест, one stop, бір өзі жақсы. Тұрап, не қылдың сен? Ивент екен, жігіттер. Ивент 52%. Тағы да азғантай күтемін. 27 дауыс берді, 28. Тағы да отмет етсеңіздер болады, жігіттер. Қате белгілеп жіберген болсаңыздар. Өзіңіздің дауысыңыз ғой. 54, 46. Ивент 54%. Анаған беріңдер, жігіттер, дауыс жасап қараң. Если сізге ивент жақпаса, сіз тағы да ивентті белгілеп қойған болсаңыз, отмет етсеңіз болады. И тағы да бересіз үстіне басып. Демалып болған шығарсыз, да отырыңыз, пырақ басамыз. Демалыстардан аз етіп демалайық, 55%. Ивент басады кем шекчер. Қанды көлдің қай жерді тұрасың? Қанды көлді тұрамын, енді аржан айта алмайым, братан. Үйге кеп атқанға жетеді. 36 голос, четко, красавчики. Ой, мынау 50-ге 50 болып кетті. 56-ға 44 еді ғой мынау. Иба. Без ивент вообще озып кетті мынау. 52, 41 опрос. 1 минутта 41 опрос. Еба. Без ивент болып кетті жігіттер, бір майданда көрдіңдер ма? Тағы да 50-ге 50 болды. 44 голос. Көрдіңдер ма жігіттер, в общем, бәмесі кірейін деп тұпты. Не болып кетті? 45, 51-ге 49 мынау. Тағы да без ивент отып кетті. Ивент болмаса 56-ға 44 тұп тұрып еді. Мен тағы да ашайын деп тұрам жігіттер. Мен тайыман жігіттер, мына просто так сіздер опроста тағы да бір-біріне озып. Гонка оржы ғой. 2 минутта 47. Еба. 47 болсын. Қаяқтан кеп отырсыздар? 49-ға 50 бар. Қазір тағы да без ивент ашайын деп отырсам, тағы ивент осып кетеді бар ғой. Апрос жоғарыда тұрыпты ғой жігіттер, тастап қараң. Голосқа беріп болғаннан кейін сіздерге мешет бермейін, комментарий арқылы жазсын деп не жиналып қалады анау. Жоғарыда бір басасыз, төменге жайылады анау. Без ивент 52, 50 голос 2 минутта. Еба. Осы жерде голос беріп, азеті праг ойнауға әмме затын даярлап қойып жүрген жігіттер. Аумен, луттауымен өліп кеткейсіздер. Если лайк баспай атқан болсаңыздар, қыздарыңыз телефоныма күйдірген жігіттер, қыздарыңыз саппат кеткеошын бар ба? Осы 2024-ті қыссыз өткейсіздер жігіттер. Лайк баспай атқан болсаңыздар, не? Көріп тұрып. В общем, 2024-ті, в общем, жаман қырғайтын болым жігіттер. Урыбен өсіп баратыр мен. 53 мынау. 54 голос 3 минутта. Еба. Сіздердің голостарыңыз лайктан өтейін деп тұр ғой. Так. 53 па? 54. В общем, без ивентке аша берейін онда, я? Апрос жоғарда тұр ғой чатта. Жектеп. 56 голос 3 минутта. Болмайды мынау. В общем, болмайтын балар екенсің. 56 голос. Еба. Қатынасты қоятын жеріне кеп бір жігіттер. Онда мен, честно, жігіттер, жаңа ивент ашайын десем, 56 болып, ивент осып баратыр еді. Тағы да без ивентке басып көрем онда. Ойыншық қымаңда өйтіп адам жігіттер. Гонка оржы ғой. 84 лайк па? Лайк ешкап, голос жет oldu ғой знай. Бәріңізде энергия деген толып тұрға, сіздерде бәріңізде жігіттер дау тұра шыдайын деп тұрсыздар ғой тағы да. Алға қарекең, без ивент, точно отты ғой. Олда. Мұнда. Көріп тұрма? Осы жерден көріп өте бересіздер. Зона деген 1-2 тезлігі. Флайерган бар. Просто прак ойнаймыз. Практың өзі дәрежесі жоғары жігіттер. Білесіздер, қызық болады. И тағы да. В общем, шоу. Вау ойнаймыз, короче.
ең ақырында. Қызық бұл олардың қолдарына қойыппын сіздерге. Зонамен жүгіріп жүресіздер, бірақ пабликтағыдай жейді жағыңызда қорықпасаңыз болады. 58 голос. В общем, болмайтын балдар екенсіздер. Айттым ғой, бәрі лобби ашатын кезде жиналып алады өзі. Бәрі чувствует бар ішіне піскен. Так, мында лайырған тағы да үшеу. Бәрі 3x лут жетеді. Көздің алдыңызда аштым жетер. Алға қарекен. Чати, кеттік. Парол қоймапсыз ба? Паролды басқаша қояйын ба? Деп қояйын ба? Yaxshi, парол бар. Кеттік. Мынандай болды, короче. Салют атылды ма? Ассатлар атылып кеткен деп тұрып жігіттер. Алға қарекен, кеттік. Бізде бұлай экстра экшнды шақырмаса болмайды. Кіріңдер жігіттер. — 886, 67, 49. Мына жақтан мынандай перезагрузка көрдің. 886, 67, 49. Бірақ бірінші матч. Безивет болды, ә? Атаң басынан қара 50-50 болып тұр қойында. Мынан қара ибет қосып кетті енді жігіттер. Ойыншық маңда енді тағы да ибет қосып бара тұрға. Сонда мен болдым ба? Қалай жігіттер? Жаңа 54% болып ұтып тұрғыды ғой. Ойыншық қылыңдар жігіттер. Жаңа 1 минут болған жоқ жігіттер. Без ивент деген 54% болып ұтып тұрды ғой. Мен ананы өзгерте алмаймын енді. Кейінгісін ашып берем. Так. Тегі 86, 67, 49. Теңге тең болса, содан кейін ивент басайық. Ивент ұтып кетті. Тағы да одан кейін ивент басамыз деп тұрсақ, без ивент ұтып кеткен болады. Қарап тұрың. Жаңа айттым ғой, болмаса ұтылып жаңа ғана без ивент 54% болды. Содан кейін ананы аштық. Одан алдын ивенттің өзі 56% болып тұрып еді. Шок. Уақытты просто қойдым жігіттер, чатқа мен жаза алмайтын ID паролды, бірақ 50 адам кіріп болды. Көрдіңдер ғой? Мен жаңа тастадым чатқа ID паролды. Красавчики, жігіттер. Ернар.
М, Так. Алпыс сегіз жігіттер. 2024-те фул Харикендік болайын деп тұр ғой бұл киберспорт, иә? Епа. Так. Жетпіс адам. Турнирге регистрация өту керек, жігіттер, білесіздер ма? Регистрация қашан атылған? Еба. 79. Бізде 6, почти 7 минут, да? Уақыт жігіттер. Толамыз, кете береміз. Ешқандай есіртқа сенбеңдер. Ралсаматырсаң ғой. Самира Иньятова. Крал. Братан, не дейсің? Түсінбедім үшін. Қандай тіл? Прикол емес, үшін түсінбей аттым жазуға. Алло. Ау? Жатам, красавчики. Жігіттер, 91. 91. Так. 93. Жігіттер, тезірек кетейік. Иә. Адам толса, баса жіберем.
кіре алмай жатырман ғой. ID пароль жігіттер, мына жерде тұрыпты ғой, сіздер өзіңіз ID пароль тастаған кезде көп чатты толтырып тастасаңыздар, солай болады. 886-67-49 тағы да тексеріп беремін сіздерге. Барлығы туыр ғой жігіттер. Ерангел, без ивент. Бірақ ивент ұтып кетті. Бізде ашып болғаннан кейін ивент ұтып кетті просто. Қызық болды жағдай. Тоқсан жеті. Бізде 2 минут уақыт. Давайте толамыз жігіттер. Содан кейін ивент басайық, ивент басам құдай Толды ғой? 100 болып түс қой? Толды ғой? Тағы
Так, жігіттер, кеттік. Тағы да тезірек басқа жіберем. Не десем болады? Сіздерге ивент ашып берем. Мына ойын вообще бардак болды. Мен тағы да не десем болады? Ітібарым бөліп кетті. Сіздерге шоу қылып четкий матч өткіземін деп едім. Қараң, тезірек қараң. Четкий өтіп берем жігіттер. Мен до утра дедім ба, до утра болады. Бір матч скип, уже, мынау не, таза ерангел ма, қалай? Мына жақта ғой, бір матч скип болып кетті, без стрим болып кетті, почти жігіттер. Стрим просто атын ашылып кетті. Экстрасенс, Алла қарекен. Жігіттер, көп матч болады, короче. Или шоу, не десем болады, тағы да.เอาละครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี Қумасай, братан, қумасай. Кеттік. Если азғантай болсақ, жігіттер, адам азғантай болса, тағы да не жібереміз? О басамыз, Т-ден басамыз, болмаса паблик басамыз сіздермен бірге. Кеттік. Тез сол уақыт созбаймын, бәріңізден кешірім сұраймын, жігіттер. Бәріңізден кешірім сұраймын. Бір матчта фулл стрим қыла алмай қалдым, жігіттер. Зонда кетіп қалды. И тағы да кетеміз. 913 27 36. Кеттік. Қазір демалатындай жігіттер максималды уақыт сіздерге туарын таратамын. Тағы қойып тұрын қазір. Тұрайық бір, Мына ивент қойдым, жігіттер, ивент. Бірақ екінші матч, Эрангел. Ивент ұсып тұр ғой, опросқа. Дауыс бар, жігіттер, кеттік, жаңағыда үті бар, мас жаққа кетіп қалды. Фул, до утра. Ұйқылап қалған, звездушка, кеттік стримге. Фул, обзор алып берем, құдай көресе. Айғырлар қайдасыздар? Айғыр. Так.
Так, екінші матч жараған 0-1-30 ба? Мына жерге 8 қойам. Так, мына жерге болды. Енді матчқа кете береміз. Бір 9 уже. Біздер де кірсек бола ма, братан? Неге болмайды? Қатырса, сіздердің бірақ қой анау. Давайте, кірің болды. Айырың, шығың. Лайк басуды ұмытпаңдар, иә? Қалай қатынсақ болады. Міне, ID пароль көрініп тұр, жігіттер. Ол ана платный тағы да анау деп шалып қалмаңдар. Ол турнир регистрация ашық. Ертең сағат 6-ға шейін болады, жігіттер. Қанша команда болу қызық емес. Толып қалады, бір көп па толса да жетеді бізге. Ол жерде 1 миллион сом, 1 миллион сомның турнирге кіру үшін 20 сом сарқылау ешқандай жыр емес. Себебі адам басына 5 сомнан келіп тұрыпты. Ал 5 сом болса ештеңе емес болып қалады, жігіттер. В общем, 5 сомға майдаласатын болсаңыздар, конкретно шыны керек. Жігіттіңіз емес, 5 сомға майдаласатын анық результат көрсетемен. Ал бізді қолағыңыз келмейді деген зат ол. 20 сомменен турнирге кіру, 1 миллион турнирге кірмеу деген вашым қате зат. Тағы да стрим өзімізден, Қарақалпақстанның үлкен лигасы, общем жарылуын күтіп тұр. Так, 91. Сағат 1:30 болуына қарамастан, атақ біздер тез тола жақпыз. Ал басылымында 3 минут бар. Кеттік. Эпизодта Раф Тембір 99 деген болғаны рекқа жіберің. Жәңге стример, ал стрим көріпті. Үшінші сот? Төртінші сот тағы.
Рафтем 1599. Если красавчик четкий стримді алып бара жатқан болса, олаймыз. Если жақсы көреміз қана, қалай алып барады. Беруни, молодец. Көреміз. Неге анда оформление жоқ? Компьютер ма зат мынау? Үйді үсті деген адам. Unstoppable! Сообщение. Қарылбақсан игрокlarмен альфа алысып кете алсақ болайым. Рафтемді. Жақсы шығысып кете алса, лишний движениесі болмаса, болайым. Құдысы. Ойнап жүре бер, бірақ та есік ашқым, ешкімді қуып салған жерім жоқ, жігіттер. Қарылбақсан ойыншылармен жақсы шығысып кете алса, енді өзбек кісілер ғой, жігіттер. Тіліңіз бал болады ғой, конкретно. Жақсы шығысып кете алсаңыздар, атак поддержка болады. Өздері бар поддержка істейді балаларым. Атак қазірден бастап менің поддержка етуге шамам келмейді арасы. Өзбекский стримерстер ғой. Ирония болған менде. Өзіңді балалар тартуға шама жетеді. Тіліңіз басқаша. Кеттік. Иронияның ше басын білем. Ойын көрсетіңдер, Рафтем. Сен бүгін көраттың, расы. Мен бүгін келіп, сен поддержка қылып кете алмайым. Турма жігіттер, кім көрді Рафтемді алдым, бақта. Қазір көріп тұрпын ғой, тек просто так. Или ойында көрген жоқпын. Ол жинасын, сәл пас жинасын, бірден поддержка қылып кетті, ол үшін қате зат. Ол ертең қойып кете ма, білмейміз ғой. Поддержканың көкесі болады бізде. Если практика қатынасып жүрген ойыншылар үшін. Кет. Қашпаймын, от душинен поддержка істеймін. Ғаммені, если практика ойнап жүріңдер, жігіттер. Практика әжелің ойнап жүрген болсаңыздар, өзіңізді сәл пәл болса, мен мынандай жақпын деп көрсетіп қойсаңыздар, мен бәрін қараймын, қарамайды емес. Сразу қарамаймын мен, жігіттер. Телеграмға жазыңдар. Так. Мына жақта мынандай. Графика бәрі от қой, Вот. Ойнасын. Бірақ өзбек қарылпақ деген лишний әңгімені естіпейін, жігіттер. Болмайды да енді сразу. Жоқсың ғой, бірақ та. Боласың. Ты откуда? Ой, Абдур. Ұйықташыш. Негара маткайынға. Кімсің братан? Қыз баланың атынан келіп тұрып, ұйықла деген бір түрлеген. Ұйықлаймын ғой? Ұйықламаймыз бізде, жаңа тұратып тұрастыр. Айланеге байланып келдік қой енді. Пабг ойнамаймыз ба? Праг ойнамаймыз ба? Ертең турнир қайрылмаймыз ба? Ты откуда? Я говорю, братан, кімге жазатсың? Сұрау кімге? Ал мен Қарылпақстан. Айқайлап тұрып стрим қылу үшін жігіттер барып су ішіп қайтайын, иә? Энергетиктерін таусылып қалып. Энергетик кішкене энергияларын басқа жаққа кетіп қалды жаңа.
Қалибек, что там? Айтпайсың ба сен? Қыз болып отыр ғой атың. Оттоман деп демейсің ба? Кеттік жеге, барлығы жақсы ивентке бір игрок барған жоқ. Себебі самолетіміз ол жақтан ұшқан жоқ. Айқайлап тұрыстырмай. Ал сіздердің поддержкаға чатты бермеңдер жігіттер. Қарылпық сыйлай. Так, тағы да. Мына жерде fight, Kratos, Candy, в общем, мына жерде тағы да fight, Нурик. Мына қажақ Терре, өзімнің Терре ғой. Оливия, Шахс, Надин. Мына қажақ жаркий ма? Нелу. Тағы да былай көрсетейін. Мына жерде кішкентай ғана ивент бар ғой. Әмесі осы жерде екен ғой. Мадара келуде. ПСС. Чо там? Fire. Мына жерден былай қойын. Fire. Мирі. Тағы да. Илхам. Давай, Фокси. Макеша, разыгрок. Минус-то. Кішада. TH, Тему Хантерс па? Я адастық па? Қазақстан байрағы тұр ғой. Деген қой. Аура. 1.99. Макешадан тағы да EA7 деген ойшымыз минус болып отырыпты. Чатта көріп біздік. Ал бізде оларды алып беруге үлгеріп отқан жоқ. Мына жерде Fire Ladies ойыншысы Нилудан ойын көреміз бе деп қарап отырмыз. Фокси. Нилу ортада алып кетті ғой. Алдында бірақ өзінің кланының ойыншысы Fire Фокси. Фокси, тағы да Мадара. Нелуді аржырды. В общем, екі Fire Ladies тағы да қарсы. Әмде лок жағдайында. Ал Хазеті барып Мадара минус қылады қазір. Мадара айтпақшы. Командаласы бар екен да осы жерде. Мына жақта. Мұнда келді ойыншар. Ұрыш па қалай? EA7, Фрезе, Трибуна, Аура. Келді Джеки Чанлар. Мұнда о. 2-ге 3 шамасы. Ойын көреміз қазір. Мұнда Фокси. Мадараны қалай киген, қалай қарсыластар қалай кеп қалғанына хабар жоқ. Фоксине. Меніңше жабылып кету шамасында. Все. Төртінші ойыншысы да келді. Аура келіп қосылды. Аха, Аура. Трибуна нок, Фоксине. В общем, минус.
Лобай жағы топ 19 әзірде қанша уақыт өтуіне қарамастан бізде 18 команда олар құрамында әрекет етіп жатқан 59 ойыншы. Мына жерде де біраз қарсылықтар болыпты. Қарсы десек бол. Картасы мында 53 ойыншы бар ғой картада. Мына жерде де ойын болу керек. GGG. Болды. Гадкада ойын көреміз. Тоқтады ғой. Ізіне қайтты ғой балалар. Макс, Негр, Труикс деген шақлақ тағы. Саламу алейкум. Жеті ке мына кім болды? Fire Ladies жақсы кетіп, тағы 6 кім болды? 50 ойыншы. Прям бойко. Левиха. Макияша жақсы тұрады жаттан, кел жаттан. Мына екі команданың қарсынан көреміз ба? Салам алейкум, брат. Жұмысарға үмет, шаршама, рахмет. Бекзат, Арман, Негарамат Карилова. Әлібек. Сен қыз болады ойлап қоя беріп. Негап, жігіттер. Аласыр ма? Қайдан боласың? Откуда деген түсінемін, брадан. Маған жаздым екен, басшаға жаздым екен деп ойлап қалдым. Әлі Пақстан, брадан. Кім қай жақтан, жігіттер, в общем, жазамыз қане. Кім қай жақтан? Дәлі Мемет қай жақта тағы да. Жігіттер, қай жақтан көратыз? Москвадан ба? Мына екі машинамен қуысып жүр ғой бұлар. Ебетте, по кайфу ойнап жүр ғой. Аз етіп балалар. Демалып қуыспаша ойнап жүр ғой. Қай жер? Тоғыз ба? Еще аз етіп ойнайды келді. Так, негр. Турбот. Макс. Шахло. Макс. Командалысы да бар, Макс қайдан, Макс? Жекичан. Ой, Жекичан, нуак, жалғыз ғой, жалғыз. Қайда, Шахло қайдасың сен? Командалысыға және білмейсің ба? Шахло қайда кетті? Кәме командалар бір-бірімен кездесуде себебі кішкене ғана зона. Бұл 46 ойыншы үшін кішкене кетеді. Қарта ойыншылар, Мына жақта не? HP, Hidden Power ма? Зор қайырлан мұсаттым.
Зинат. Шах. Тяра. Ба. Аяп атқан жоқ бір балалар деген. Так, мына жерде қояйық. Тағы да чатқа қараймын, Миямидан қоя қойшы енді брат. Тап сені көшеңнен көріп отырмын. Қатырасың сен. Ассалаумағалейкум брат, денсаулығыңыз жақсы ма? Жаңадан рахмет, Айнагүл Нетлаева. Рахмет. Миями. Аяп брат ол Миями. Қалибек. Қайыресің иманды, біздің көшең? Сонда біздің көшең адресін шегім айтып сөйті бар да, ақыл көрден. Зерс. Ойшы команда ұсыз ойынша. Қорланды. Кратос қана қалды ма? Тағы да. Ара. Екі. Фрезивай. EA-7. И трибуна. Ара. Ойын Кратос жақсы күтіп алды, бір өзі. Бірақ басым 4-4 қиналады. Тағы да трибуна ма? Килін бірігі асырып алды. Енді аурадан 3 кил күтеміз. Себебі командаластары 3 килден қалып қойыпты. Аурада болса 2 кил. Жамай командада 11 кил. 11 команда. 32 ойыншы қазірде. Қарсыластары 10 команда. Демек еле барлығы алдында дегені. Мажор. В общем, чисто вот народ. Тип-тип. Плавно Владимир. Го, ман. Қойып тұр, нейді? Го-ма, таңға шекем. Мені білесіз ғой. Тера, сен білем. Көрек қане, басқаларда жігіттер. Челлендж ойын тұрған жота. Таңға дейін стрим боламыз ба? Сағат 1:46. В общем, менде дыхание, тағы да энергия. Енді болайын деп тұр. Цеза қалыпақ. Удачи, родной. Аз болса да көп көресің. Дыши. Цеза. Что там? Цеза жігіттер жоқ көрінер ма? Мен тағы да күнімен іздеп оны. Цезаның жоқлығы білініп отыр, Стримда да жоқ, өзі де жоқ. Жаңа жылдарыңызбен де жүріп жігіттер. Рахмет, Цеза. Басысай стрим, басысай. Стриммелер жігіттер, осы 2004-те тағы да бір тілегім бар.
стримерлер көбейсін, бізде бірімізге поддержка беріп, ішіміз піспесін, ол қызық болсын, бір-бірімізбен жарысайық, конкуренция болсын, жақсы жағынан, бірақ қырылып сөгісу деген болмасын. Ондай өзбекский стримерлер бар жерде, бір-бірімен сөгіседі, өтеді, бүйтеді. Оны жақсы жағынан да конкуренция қылуға болады, сөгіспей-ақ. Ойласып, кездесіп, мәселен барлығымен де жақсы болғым келеді. Келіңдер, именно сесемен дейтілер талантоварлар жиналып көбейіміз керек, стримерлер жігіттер. Ассалаумалейкум, баршаға стримға мәт, что там, Цеза? Ассалам, өтер енді. Баршаға ассалаумалейкум. Кейінгі ойнады қайсы карта ойнайды? Кейінгі ойын жігіттер, білмеймін, сыр. Давайте чатта отқанлар жазың. Қайсы карта ойнаймыз? Ивент дедік, мұнда ивент ұтты, алдыңғыда без ивент. В общем, бір опроста екі түрлі болды жағдай. Енді кейінгісі не болады? Не қыламыз? Азыр ең қызық оқыттың үстінде көші болады ғой. Сондай момент болып тұрмын, короче, сосын жаздырмауымыз керек. PG ойыншысы ерларына жақсы ойын. Клон, МКС. Ай, байқаған жоқ. Бірақ на қарсында да ойыншы бар. Жақсы наушник бар түсет бұлағында. Сезіліп тұр ғой. Ой, міне, клон. Екі нок. Еба. Екі нок. Фразия баяқша байқады. Ал енді командастар меніңше алып қалу оға да қиын. Себебі PG, SL, МКС. Мына жақта Шайк. В общем, командалар көп. Соған қарамай командастарды алып кетуге әрекет қылады осы жерден. Менімше, екеуінді алып кетуі қиын, 40 секунд тұрғызып үлгерді аурана. Ал мына жақта есі алып басқа ерлан қосы. Дивизия істемей ма сонда солар? Біреу, екеу, үшеу, біз 4 команданы көріп тұрмыз. Кім еді? Ойлап өсет. Қандай ештеңелерге япашамайды. Зона кетіп бермеңдер жігіттер. Тағы да. 1, 2, 2-2 шамасы ма? Шейк пенен Дэстің ойын жігіттер. Фрези әқшы. Фрезиден 1-2. Фрези бай дейді. И тағы да Шейк деген ойыншар. Ба, зонаның артына барып, өзі проблема жарап жүр ғой. Бірақ соған қарамай, біреуінің қатесін біреу жауып кете алды. Молодец, красавчик. Шайк, Даркник деген, Даркник, Супербот, Даркник, Джокер. Уз Джокер бот 2008, Уз Джокер 2008 болса. Узбек атып, сонда Шейк деген команда, өзбекский команда ма? Жігіттер? Дауыс жоқ, ойынның дауысы. Бар ғой? Мен просто так жаңа зона кеп бат, жігіттер. Дауыс бар емес па? Жігіттер. Бар деп жеңіз, жігіттер. Бар болса бар деп, жоқ болса жоқ деймін дауысын. Ебілі өліп қалдық қой ақырғысын, зона кете береді.
В общем, политика өтсем ертең турнир уақытында. Кейінгі ойында ол ойнайық. Мен даусым қалай жігіттер? Қазіргі моменттегі айтың. Дарник, Дарник, Супербот и тағы да Дарник деген ойыншы. Өз Джокермен бірге. Жәмі 9 килл. Бар ғой? Болды ғой? Неге? Шум шығара берсіздер жігіттер. Тупица. Трибуна, Фрезибай, Аура, 199, PA7 деп шымалай. Ойын сәзет ететілін фирмалардың атын қойып алған ғой. EA7 деп. Жәмі 21 килл, топ 2, МКС, топ 3, 9 килл. Жақсы, өсу бар. Троян, 3 килл, топ 4, МФ. Атайын қарашы, қазір. База ойнап келіп отыр. МКС клон, Марко, Пан, Блэк, так. В общем, 9 килл жігіттер результаттар мұнда. Раян, PG, МКС, Fire, TH, Madness, Макеша, TH, Темов, Хантерс па? Таза команда, таза ойыншылар бар ғой мына жерде. Меніңше Хантерлер емес мынау. Хантерлер Кунград спортта. Кепсің ғой. Потом. Жігіттер мұнда результаттар көресіздер. Тағы да кейінгі матчқа кету керек. Тағы да Bullet Watchers 25-ші орын. Бірақ қалпастан балалар жігіттер. Қалпастан команда ойнаған мен Фрези, 10 килл, 2 килл ойыншы, ең жақсы ойыншы Фрези. Шейк деген ойыншы. Что там жігіттер? 33 адам отпыз қой. Подушинді лайпас болып кеттің. Кейінгі матчқа кету кереміз. Дайын болсаңыздар. Гома, не басамыз, жазамыз, чат, фул.
Так, жігіттер, давайте, не жаздыңдар? Не ойнаймыз дедіңдер? Мирамар, айтың тағы да. Не дейсің? Не дейміз жігіттер? Давайте жазың, сразу баса жіберем. Мирамар дегендер көп болып тұрған. Мирамар ма онда? Ивент. Сезақ сен бір өзің екен ивент. Ал Мирамар деген жетеді. Сразу ашып жігіттер. Зеус тұруыз ал. Зеуссың ба? Сен ұлып қалдың ғой кеше, Даутыра отыран болдың ғой. Бүгін Даутыра отырғалардың друзьясын бәрін аламын жігіттер. Мұнда мына балада отырыпты ғой. Кешегіде өткенде друзья қалдым. Даутыра отырған 7-8 бола, бәрін алдым. Мирамар, Улбек, Бехруз, еналар өзбектер ғой жігіттер. Мирамар, бәріңіз Мирамар ма? Алдың қапырысың жоқордағы. Алпыстым. Мирамар, без ивент Мирамар қойғаш. Мирамардың ивенті жоқ қой. Онда бәріңіз Мирамар ғой, Онда Мирамар ашам жігіттер. Бізде бәріңіз барсыздар ғой. Қараңдар. Бәріңізге көрсетіп ашам. 2-3 минут перерыв болдым. Көрдіңдер ғой. Так. Мирамар! Қайлап қой. Ұлыбектен қарпақ қой. Сондай ма? Бақтан білің. Жаңа қарпақлар өзбекте жүреді ғой. Тағы да Мирамар деп жазамын. Ертең турнирге регистрациядан өттіңдер ма? 1 миллион соңғы турнир. Енді одан қалсаңыздар қайдам. Түсінбей жатқан жеріңіз болса сұраңдар. Пароль айтады. Пароль постоянно бір болады. Ол пароль білмейді. Так. Хоп, проход. Ивент. Көрек, кәме Мирамар деп кетті ғой. Шайк деп. Шайк өзбек қой, короче, жігіттер. Қайырда регистрация. Жігіттер, мұна телеграм каналды білесіздер ғой, сол жақта объяснительный сол жақта болды ғой. Не ойланып отырсыздар. Сол маңар. Давай. Қайтып өтеміз. Крессер. Топ бір өзбектер алып кетті, бірақ өзіміздің өзбектер сияқты. Не, жігіттер, зона, в общем, тез болады, бірақ әзетіп ойнайсыздар. Жалыңызды көп жемейді. Соның сыртын тап қойсаңыздар. Өз балда. Қандай? Сен айтпай келең кәз. Сезон бәр жақсы. Өзбектер алып кетті, жігіттер. Топ бір алу үшін келеді олар. Ақырғы кездер жігіттер үйреніп та қалғансыздар топ бір беруге. Бак, бірінші проблем. Үшінші проблем отырмыз. Екінші, ондай. Үшінші, бір, екі, үш. Тағы бір, екі. Камера қосу керек кетті. Кешер ауызға башақ болтам. Не істеймін енді? Мен ана қалыпты ойлап қалдым. В общем, PUBG қабайласы жоқ қалыпты қақтам білейін.
Одан мадан деп жазып айтады. Не, бля. Әлі туғанда сен бірақ исламға солсың ба? Я одан Асыр өткен рәшісің? сол шығар ол. Бұл жағын жатыр. Сол да ойлап қалдым. Не? О, қызым, күдік бар ғой. Жоғатам жеге, кеттік. Фул бір қарылпақ сыйладың, сағат 2-нің уақытында қарылпақтың құтырғанын көрейік жегечар. Атак бір кнопкамен басып жіберем, Мирамар ойнаймыз. Әзеті ойнайсыздар. Полностью фул барлық жерде файтты алып беруге әрекет етемін жегечар. Давайте, фул қарылпақ сыйла. Тұрыңдар. Басақ топ өзі. Сенкі ғой, алпамыз. Мына алпамыз қалмайды, атасының басында. Қалап, атас бірінен де оқын жоқ қой. Аташ па? Алпамыз сен батайсың ба? Танымда? Сол. Танымдасың ба? Сол? Бәрі біздердің ауылдың балаларда бар. Көбісі таниды мен. Қарекең, сыйла, қарақылпақ сыйла, фул жеге. Мә, айырыңдар ғой. Қара тұрыңдар. Топсыздар жектер. Давайте тағы да жектер, қарақылпақ сыйла. Өзі кісіғаланы қасады әйтер. Давайте жігіттер, араңызда Өзбекстан ойыншыларда бар. В общем, чатта көрмей қалсын, іші жансын жігіттер. Жаңа топ-айдын алып кетті. Тағы да іші жансын. Кулаклайсыздар ма, не қыласыздар, өзіңіз білесіздер. Ойында көрсетесіз қалғанын бәрін. Қарылпақ сыйла, қазір чатта көрінбей қалсын жазғанлары даже. Топсыздар жігіттер, красавчики. Үлкен harfпен жазсын, үлкен harfпен. Менің жазуым арасында көрінбей қалды осы цветка. Кеттік қане. Ярым түнде 2-де не құтыру, Ютубта потеря отқан шығар жігіттер. 935-00-20. Да отырсаңыздар жігіттер, андай лобби ашатын аккаунтыма сіздер друзья қабылдаймын. Сол кезде біріншілерден болып кіресіздер. Сіздерге жақсы фишка. Праг 3-ші матч сіздердің сұрауларыңыз бойынша. Себебі қазір ойнап қалыңдар, ертең турнир болады. Сол кезде Прагта азлау ойнайсыз. Мирамар. Айе. Праг. 3-ші матч, Мирамар, Айе. 935-00-20. Пароль. Бір. Старт. Старт. 02. 18 ғалына. Тезірек бассақ. Крит там жында. Еба, 30 адам кіріп болыпты әрі. Так. Так, бәрі ID пароль тастап болдым жігіттер. Кіретін адамдар кіресіз.
Milletçilik kılışasan Uz qarınpaq bir millet емес, басқа мемлекет, басқа millet бекрос. Тыныш отыр, тыныш. Өзбек болсаң да сені защитить етемін, сен если лишний сөйлемесең. Кеттік. Жігіттер 60 адам кіріп болды. Ебай. Сағат 2 ғой ұйқылан шеше. Какой не var? Разного. Это не бәрінің айырылуы қызық интересный ой. Баласын көрсің бе? О, бәрін көңілге жұмсайын, сен бұларды ғой. Максим бұл әз. Ne?
Hiç pasajerimler de kakoşetan altı yaxshi. Oldu. Ya kakoş uçmasın dedim o kakoş. Çıktı ya. Oldu. Так, режиссер, неше? 100 мың болды. Сағат 2-де. Ваня разлуки.
Пекадо деп айтып тұрмыз ба? Пекадо. Ержан әңке, саламат 98. Саламат. Тықыдағы емес па? КМД қазір, тағы да мына жері. Мафия, Хареке. Егер одан кейінгі неге әтібарым кетіп отыр, одан кейін ертең турнир, тағы да ол болады, қызық. Бірақ сезон заказ бойынша кейінгі карта ивент болуы мүмкін. Қараймыз, балалар келе бар. Жаңа келіп отыр ғой балалар үйлеріне. Қалай ұйықтаймыз? Ұйқысы жоқ ешқайсының. Цеза! Өзі осы жерде екен. Ютубер, білесіздер ғой жігіттер. Скоро веб-камера қосады ол. Мафия! Кім мынау? Fire Ladies. Аха! Цеза! Fire'дан сразу. Ол, болды. Мына ортада ашықлық қой, ешкім бір-бірін көрмейді. Ал, мына жерде көреді бір-бірін. Біздер осы жерде біргеміз мақұл емес па? Жотам, жетер, жаңалығыңызбен өзі сияқты дауыс па? Атак, микрофон бәрілін қостым. Дегап, дауыс бар ғой. Эрос! Дегап, Қазақстандасың ба сен? Сәтсі. Макс, Туис. Тағы да Харекен Туап, Мияқта Кам, МКС. Өзіміз номерлі. Fire Ladies ойыншылар бар тағы да құрамында. Цеза. Осы мына жерде 3 команда, 4-ші команда да келіп қосылып отырды. Қосылады ма, өтіп барады па тек. Кетіп қалды ғой. Ешкім жоқ. Фрези килчаты жақсы шығып отырды. Нелу. Fire Ladies. Харекен Туап, Цеза. Бұл жерде 2. Макс. Так.
Молодец. Цеза, жақсы шығып кетті ол да. Красавчик. Просто так жігіттер там беру керек. Или де көбірек жасауды қалап отыр Цеза. Аптечкасы деген жоқ. Аптека деген зат жоқ. Биттің қанша нешеуі бар екен көре алмайды екенбіз. Жақсы. Аптечка басқаларды өлтіріп алуы мүмкін. Яғни так болмаса тауып алса. Келіп. 3 киялып. Жақсы. Цеза стрим бастады ма? Вечер. Стрим басталыпты. Негап. Енді кет. Ташкенттемін қазір. Енді болды. Ярас. Так. Макака, Цеза. Кім бар картада? 12 команда 34 ойыншы. Мына жақта Fire Ladies ағып отыр. Мына жақта НКС, КД, ойыншы Мерси, Vision, Pro, Family. Pro, брат, команда көп. НКС дегенде айтпасаңыздар болады, е? Білгенім бар, білмегенім қанша. Кратос мына жерде. Мына жерде. Star, Media. Мені сюда. Так, расскажу темс. Лайк көрсетсек, тынық болды ма? Так, жоғарыда алып береміз. Руслан, тағы кім бар тек? PG, ойыншысы Ерлан команда, 9 команда. 4-еуі де тік аяқта. Ал Ерланның қолында барлап қалмайтын шығар. Енді көреміз, жақсы мәсе жекер. Мына жерден шығып кете алу, өзінің қолында. Бірінші, нок. 9 команда қабылдап отыр өзі. Бірінші нокта. Bushido, Yak, Paskash. Paskash, Ерлан. Темс. Мына жерде Ерланға басып отыр, короче, Ерланның бір өзі. Ашып кетеді. Барамыз. Ерлан артында. Бірақ дәует етіп кетті ғой. Бірден осыны қызайды. Тағыда басқа команда кеп қосылды. Азиз, Апкик. Кик қой негізі. Сразу Кер. Жупи. Команда шақырына жетіп олды. Стар. Тағы да бұлай көрсетейін сіздерге. Четкий болады.
Так. Старт. Старт қосыйды. Супер.Ошым 6-2-0. Жемі 9 кел. Бірақ зона сұртында еплей алады негізі. Еплеймін десе. Fire Lady de var. Süper. Darp koşuyla yak. Так, на серия Predator и Nomad. Как-то да. Так, на серия. В общем, 3 команда. 3 командадайым 3 игроктан. Star, Nomad. Қайсысы жекжар? Predator, Nomad, Star. Қайсы команда алады? Тағы да қайсы команда, кейін карта, қайсы карта ойнаймыз жекжар? Nomad көрсетем. Базар жақтай қарымпақ. Жігіттер ойнап жатыр ма? Ауа, нұрсында Ережіп. Әті барында толық ойын қаратылмайды ма негізі? Бәрі Қарақалпақ, бәрі Қарақалпақстан. Қазақстанда да бар. Мұрат етіп Қазақстан, Өзбекстанда да шақырып жатқан ойыншы командамыз бар. Шамалы. Басым көпшілігі 90% Қарақалпақ өзгертеді. Бәрілігі Қарақалпақстан ойыншылар ойнасын деп ашылған канал. И ертең турнир жігіттер, турнир в общем инфо жоқ, олма хабарым жоқ дегенде бар ма? Турнир неге ойнамайсыз дейтін? Турнирде олма жігіттер еш жаққа әтібар берілмейді. Тек турнир 100% толық турнирде болады әтібарымыз. Ана жерде Star, Ушида, Зупе, Атилла, Эра, Мика. Ол жақта Predator'дан Puma, Эрос. 2 дуо қалды енді жігіттер. 2 дуо. Star менен Predator ойыншы азайып қалды. Nomad'да 3 ойыншы. Адам саны ойыншы. Nomad. Бір қадем үстін. Басақлада қарғанда. Мика. Puma. Nomad. Predator'ға басым болып отырыпты. Сол моментте кішкентай камерадан көруіңізге болады. 9-ша, яғни Star командасында кіріп келіп отырыпты. 2 дана ойыншысы. Star біреу екен. Kratos өшім еусіп бітті. 2 соло, 1 трио. Nomad жігіттер жақсы өніп кетті ғой. Ойын алға жүрбет. Біздерде келерсі өтісімен көбейерсін әлмет көрді. Ойнап. Оғы сонша адам қарап отырады. Мен Нұрбайшқанан кейін шақыр жүрсе, YouTube біреуге қабық көрді бөлемей аттан. Ничо. Ал көреміз. Уэс, Пумба, Predator үшін күреседі. 3-1. Бірақ біреу өсем азайтып қойыпты қазірде. Ног жағдайында. Номадтан. Граната, траекториясы. Анық барды. Пумба. Predator ма толықлай ойыншылары? Predator. Уэс Пумба, Алхан Кратос и Эй-Жеті. 7 килл, топ 1. Так. Пумба, Алхан Кратос и 7 килл, топ 1. Эра, Мика, Атилла, Лилар. 13 килл. Топ 2. Юпе, Ушида, Як, Соло. 10 килл Star. Star, Nomad, Predator қошым айырылып тұрды. Fire Lady да айырылып тұрды. Автоматтан атылмайын әт, сектер неге түсіқалым. Vision, Юп, ТМТ. Тағы да басқа командардың нәтижелері. Көріп тұрса жектер. Сегазада жақсы әрекет етті топ 8.
Авело, красавчик. Kingspower да бар екен ғой. Kingspower'ды қалай байқамадық? Мына 11-ші нөмірдегі TH қаяқтікі? Fire, Gas, Gas, TT, Kingspower. Аха, қазірде Predator топ-1 жетекке. Атilla ең көп пилон ойыншы, Kratos ең жақсы ойыншы. Атilla ең көп пилон ойыншы. Nomate, Predator ойыншысы. Kratos ең жақсы ойыншы. Ал Pumba яқыры килл есі. Неге түппіттен атқалар. Жектер, топ-1 алғаннан кейін шум шығармаңшы. Автомат. Қап қоятын ол. Түрімден дауыс. Тас. Кеттік пе кейінгі матч. TH тоже Қазақстан. Сонда қалай TH тоже Қазақстан болғанда қандай толық аты? Біздерде Hunter болғанда Team of Hunters деген TH команда бар еді. Толық аты қандай бол? Қазақстанда мен ондай команда естіп көрген жоқпын. Білмеймін расы толық Қазақстанда қандай командалар бар. Че там жеге чатқа жазамыз, қандай карта? Ивент па? Ойнамаймыз жігіттер, адам көп. Тез ашсаң, айтсаңыздар, тезірек баса жібереміз. Жазамыз, чат фул. Тағы да опрос қылып жіберемін. Тағы ивент без ивент. Эрангел. В общем, Эрангел ойнаймыз. Аны пол. Өзіне шеше алың қарады. Lan film var. Чат. Ивент без ивент қане? 24 голос.
шақырады. Сәртемір шақырады. Қалай? Осы тұрып жатасыз. Ивент, өз ивент. Что там? Лезет ашса. Ашам. Дала кетіп қойдым ба, жігіттер? Без ивент, Цеза. Қарасай. Без ивентте отырып кеттік олса. Ивент, ойнайтылар, ивентке голос берім тезірек. Шешіп кетейік. Бірақта ивент болмайды ғой. Көрің енді, бірақ турнирде ивент қылмаймын жігіттер. Болмас. Қане голоста бересіздер ғой, дауыс қане? Тезірек ашып жіберейін. Ұйқылай бершіш, оғылбек. Тұрасың сен? Тезіректі да отыра ғой енді. 12-ден кейін стрим ашқаннан кейін болған емес пе? Бетіп атсың осыға. Вот, ивент отырып кетті ана жігіттер. Ивент жігіттер 2 рет жасай алсар бір ойын ішінде. Және көп килл қылас ойын сағында. Басқаларда. Көп жасаған үшін. 50-ге 50. Осы моментте ивент ашып жіберейік. Турик емес қой анау. По кайфу, шоу. Сезонда құрметі бар, сезонда айтқан бір мәрте қылайық. Күнде жалынады, күнде айтады. Өйтек деп. Сезон үшін бір матч солай қылайық жігіттер. Күнде ивент ойнайды дейді. Кіре алмай қалады тағы да праққа. Сезон үшін деп. Ондай. Азбет, жазғада бір ойнасың қазір. Елу 1%. Ивент екен. Күт. Содан кейінгісі без ивент болды, Ұлақ болды жас оған кейін. Ондай. Как маяқтан ондай. Кеттік жігіттер. Аштым мен. Ивент біз пабликасы. Позит ойнаңшеш енді. Өзіңізге жақсы қарай. Жақсы ракурстардан өзі алып беріп. Позит килл қылың. Шау керек. Тірі балық ағымы қарсы. Мен балық емеспін. Сіздер маған керексіздер ғой. Тағы сіздерге қарсы жүрмін деп жектер кетіп қаласыздар ғой. Сіздер ғой қолдан. Сен басқан. Короче, білгеніңізді қылып, ойнап қалыңдар. Ертең турик болады. Балық болыспа, басы болыспа қызығыз. 949, 80-82. Праг осы ақырғы матчтар, Праг бойынша. В общем, қызық ойындар бар. Күнім айтып тұрмын ғой. Оған бір қылайықшы. Так, бәрі болды. Яқтан болды. 02-40. Елена ғой? 28, да?
12, елу бес. Так. Мындай. Арада. Мындай. Қызық, вау. Пышық шығады. Пышық шыға емес. В общем, қиямет от алдым. Әммеңіздің қолыңызға сковородка болады, басқа есеп болмайды жігіттер. Магазин болмайды ештеңе. Тек бір-біріңізге лақтырасыз, еще бір орында тұрмайсыз, сәкіріп жүресіз. Просто былай жүгіріп жүретін болсаңыз, қалай да 25 адамның біреуіне сковородкасы тиеді. Шынтан ержіп, қашындан бастап болатыр, бұл тәстіреп базар жоқ жігіттер ера қойыңыз. Айырамыз, отаң айырып жүресіз. Көп болмай шығамыз, неге шықпаймыз? Себебі жақындан бастап анаға ешқандай тупить етпей нәтиже көрсетіп дегенде ұзағы 2 апта болған шығар, жігіттер. Нормальный стрим қылып бастап отқанымызға качествоны. Ол да алдыңғылары 1 сағатқа жетпей үзіліп қалатын еді. Көп стримерлер білмейтін қателерді біліп алдық. Так, мына жақтан мындай. Болды. Кірім жігіттер, тез басқа жүреміз, ә? Просто бүгін ғана шай өтіп, жігіттер. Нұрсұлтан Ержепов тек бүгін ғана шай өтіп. Анық толықтай айтып бере алмай. Болмаса әр күн айқай шу болып кетеді. Бүгін де қылуға әрекет етіппіз. Сондайым. Болмай қалғаннан болған жақсы деп істеп жігіттер. 3, 4, 6, Көреміз, 3 түресі бар сайт. 3 түресі бар екен. Сен қандай екен? Болмаса екен. 3, 4, 6, сол 6 келесі болса екен. 6 келесі болса екен. Yes.
ойланбаса керек бірақ ойланбаса болмас. Что-то алтыда. Что говорили на это панда? О, оператчикасы. Умный дайралсын негізі. Кеттік жігіттер. Геройлар то арбатай қатты. Пышық тышқан ол. Пышық тышқан қыласыздар, жасырынасыздар. Бәрі стримнен көріп қойдық. Не керек бар ол? Уақыт болмай басанатын 01 02:58 2 минут қалып 2 минут деген басы жүреміз керек. Кірдіңдер ма? 50 секунд 49 48 ешқандай уақыт солғаймыз, басы жүреміз бұған. Басылар ертең көрек. Ойнап болыңдар. Что там, Цезарь? Вообще хорошо спит. Тағы да айту, бір қарап өтейік, ә? TH қаяқтікі енді айтып болыңдар ғой, жігіттер TH. Біздердің хантерлерге ұқсайды екен, отылар. Сексен үш, 949, 80-82. Жиырма бір шак бәріне қыл мүлет айырып отыр. Қане? Қай жерде? Чатта қарап па алдында? Шак. Ондай, сен кішкентай ғана. Қай столпта бердің? Солымды сондай айтың, перешеп. Лишняя проблема керек жоқ. Vision. Ұйқылайтын уақытыңыз болды, короче, сіздердің. Жөнімді қышытпай жоқ болған. Тағы да. Уақыт 1 минут өтіп кетті. Братым, рәтшек. Яғырыз, көтіңді қожып бол. Рәтшекка. Кайзер. Готов? Яғызы. Апыл ма? Как? Бес атпар, Не ма? Қазір башым, кеселім.
Шам оятпайсың енді. Дым емес. Одан келгенше ояп отырамыз. Телефон, не стрелять, шуршат. Все параметры не var? Kabeli var mı? Lan basıyor artık. Şekiller sanırım. Bu ne alıp ona gelin bak. Biraz tamam çıktı. Evet. Yapalım. Böyle şimdi. Nasıl yapıyoruz? Ne? İşçiye bakın. Öyle mi olacak? Вот. Смотрите. Они такие, ты можешь постоянно тут. Короче, сейчас с вами. Ладно, и интумен это. Шип, контракт, халплат. Угу. Лумба нереально, да? Бірақ ана заттардың арқасы. Так, жарық. Ивентке ешкім жетіп бара алмапты, а? Енді барады. Так, карта қараса қызық болып отыр. Әммәсі. SF, Star, Z, намыс дейді. Қазақстан жиналып қалған ғой, намыс деген командар. 3 команда бар чат, неге қараң. Газхан. Yaxshi bizlar 3-chi hamda 20-chi komandani ko'rik. Так, Оливия. Алла жері хан. Энок. Ол жақта. Ал енді біздер ивентке кетеміз, себебі ивентке жарыс отқан командалар бар. Ивент TH Қазақстан. Намыс Мадинка, Кратос. Нажал Макеша, мана спавном.
Так. Мади. Соло. Кучер. Жим машиналардан. Хорошо спит. Цезала келді. Көп күттірмеді. Намыз. Мадинка. Осы бұл жерде 2 килл. SF. Сонша келді. Жақсы нәтиже көрсетеміз. Біліп еді. Кучер. Еба. Үлкен аптышканы ұрып үлгерсе. Одан бақытлы адам жоқ. Бір өзі. Тағы да. Осы жоқ орда. Көрсеңіз. Цеза, Вену, Хорошо спит, Мафия. Бұл жақта тағы да. Макеша. Цеза. Бұл жерде бірге бір қарсылық түске болады. Себебі жоқ барысында Цеза. Мына жерде. Екі фишкасын білет. Иветті жақсы үйренші қалмай шарасайды. Себебі тесіктер қайда болса екі бір моментте қаралатуда. Ана жерде. Цеза істесілді. Цезаның командаластары да келді. Ал Макеша. Макешаның командаласы бар ма өзі? Макеша шақылатпаға әрекет етіп тұр па. Көреміз Қазақстанның командасы, Қазақстанның командасының ойыншысы. Қай дәреже ойнайды. Әм жақсылыққа жамалық қостып тұр ғой ма бейсені. Ба! Цеза! А Венудің қасына келмегенде ақвал. Оржы еді ғой. Так, намаз маленько. Көрпеді? Сол пацаны? Сол пацаны көрмейді ме? Одан басқар ғой. Цеза. Иметті ойында отырған жоқ па? Хорошо спит. Қалай 3 килл. Тағы да әрекет бар ғой Цеза. Старый як. Телефонын телефон деймін. Бошида. Хорошо спит. Фраун. Фрауна. Нок. Урат спорт. Қызығымыз спорт. Епе да, урат спорт. Чисто литер. Ивитті тазалады. Цеза. Кірді, заказ берді. Ал басады. 10 кило. 10 кило емес. 10 кило тұрған гәп жоқ. Луттайтын сесін лутта. Әр қолында. Басқалар қарғанда қол жоқарлау. Тағы да дуф бар. Үмейтлі. Кіріп кет алды. Сонаға құдай өлесе тезірек кіріп кет алады. Играть смело. Вот здесь подним же. Это Star Fire. Жаңа ғана да? Файтта кездескен Star Fire Ladiesman. Star'да тағы да және бір Snack тұрған екен. Нера. Что там? Неру, бэби. Ак, мальчик. Легенда. Пас шақпа тоже жейтін. Бұл команда. Мальчик пен легенда. Неру, бэби ойнап шықпыпты. Тағы да мына жақта файт. Мухан, лидер, альфа, Мехайван, МКС. Ошын. МКС. Бұл тегі МКС. Зато DH, NKS, Star. Трутела. Толада көппей барған жоқ. Лок болған. Намат ойшада қайта кірдетін жер. Оған деген есептер көріп тұрмыз. ЭКК. Бұл жерде Расулбек, Фрозенда кеткен МКС.
Смотри. Як посик пушида токен.
творым шауып кетіп отыр, айтып отырмын ғой. Просто бүгін по кайфу аштым. Бірақ сіздер актив тоқтатқан жоқсыздар. Айырбастар. Негізі шу прак көп ойнау керек, ойынның тактикаларын күшейеді. Абдыған Абдиев. Да, братан, көріп жатам. Алдын ұйықтап қалды ма дедім, дауыс шықпай қалды. Я, братан, просто так бүгін по кайфу ашып едім. Бірақ адамдар әзір шаршаған шығар, қазір прак ойнауға кірген екен, жаңа сезініп отырмын. Вообще, блядь, сағат 3:23 сіздер деген активті жарбастар. Атак мен прак тоқтатып, оу ашайын десем, ұялып отырмын. Тағы да прак қайсы карта ашайын, жекжер. Осы матчты арасында уәде береді ол жектер. Бірақ уәдемді атқарып, не? Аузымда шыққан сөзім жауап береді ол жектер. Осы матчты фул обзор алып беремін жектер сіздерге. Тайырланып отырып, қайсы карта жазын, мен результат көріп шығайын. TH, Madness, Макеша, Панда, Мажор, Қазақстанның командасы деп инфо келіп отыр. 17 кел, үш команда топ 1. Жахангир, Шахлы, Маура, Мерси, в общем, 4-те топ 2, Рустик, Стар, Матисова. Стар топ 3, топты көріп отыр. Бұл командадан 5, 3 кел, Стар, красавчики, Сасука, Оливия, Мадара, 3 кел, красавчик, Ақса, Масон. Семинар, Оли, Лофи, Байрам, 3 кел топ 5. Не дейміз, жігіттер? Негізінде, там, ертең белгілегі S3 регистрация таусылады, сіздер өте жалғызсыздар, күндізгі күні арқайын. Болмаса әзір өтемесеңіздер, ссылка беремін. Әммесі осы сайтта, интернет қадымғыдай, сайтта, телеграмда өтпейсіздер. Телеграмда просто так, сол сайттың ссылкасы сақталып қойыпты каналымызда. Там басқа мемлекеттерден команда аламыз ба, қабылдаймыз ба? Қазақстан, Өзбекстан деген. Я, құра Қарақалпақстан болсын ба? Мен өзім бірақ Қарақалпақстан командасы деп жігіттер өзім сатылайын, сіздерді не? Турнир біздікі ғой, сіздерді пікір бөлдіруіңіз керек. Басқа мемлекеттен команда қабылдаймыз ба? Неге? Айтыңдар. Номад, Қоңырат Еспорт. 14-17 кел. Қоңырат Еспорт, 17. Номад, 85 кел. Грифин, а? Номадта көбейіп атыпты. Номадтың армиясы бар. Көрек қана Номадта. Толықлай. МКС, ЕКК, Номад. В общем, красавчик. Жаңа айтып отырым. 3-ші командасын көріп тұрмыз жерде. Тағы да байқамай бір команда бар шығар. СФ, МКС, ДС, в общем, произошло отыпты. КС, М7, парой. Хантелер, Мажор, Маднес, Макеша, Панда. 17 кел, топ 1. Мажор, ең көп кел ойыншы. Мади сол ең жас ойыншы. Панда ең ақыры кел ойыншы. Кеттік, Мирамар. Что там? Қазақстанда команда қабылдаймыз ба? Жігіттер. Мәселен, Эрос Шарлпақ, ішінде. Мәселен, Мирамар ойнайсыз ба онда? Мәселен, Номадты қабылдамауы мүмкін, себебі осы турнир үшін. Бірақ ойнап атыпты практа әзет. Себебі Номадта Қазақстан командалары ғой, Қазақстанның балалары ғой. Көрі ма? Милита жыртқан біз, просто так. Толқа көп пікірлер келді негізінде алдымнан. Тағы да азыр пікір естімде өтті. Именно турнирдің несін тастап берейін, телеграмда ссылкасын. Тез, жігіттер. Мұнда посттың ссылкасы телеграмдағы. Давайте кеттік. Мәселен, бұлай ойлап қарасам, Номад деген өзімізбен бір өкпет топ, ешқандай негатив еспеді Номадтан. Қолап кетіріпті, 3 команда кіріп атырыпты. Сондай командаларды қабылдаймыз ба, жігіттер? Тағы да 3-4-5 команда ма кіріп атырыпты Қазақстаннан. Пракларда ойнап жүріпті. Қазақстан командаларын қабылдаймыз ба ертеңгі турнирге, жігіттер? Или көбірек сумма төлеуімен қабылдаймыз ба, жігіттер? Турнир 1 миллион. Мәселен, Қарақалпақстан команда, в общем, турнирге регистрация 20 мың сом. 1 миллион турнир үшін 20 мың сом деген кайф емес па? Қайсы карта? Мирамар ма? Мирамардан басқа. Қой тұрып сіздерге. Тағы да опрос жаратам, жігіттер.
Тезірек опросқа жауап берсеңіздер, кете береміз. Эрангел, Мирамар, Эрангел, Мирамар. Тағы да прак болатын анық болып тұр ғой. Осы матчта фул обзор алып беремін. Арқайын кіре берсеңіздер болады. Именно сіздер файт қылсаңыздар 80% жағдайда ал 80% жағдайда сіздің файтыңызды алып беремін. Үлгере алғаныма қарап жүрсеңіздер, енді мен бір өзім ғой. Эрангел, Мирамар, Эрангел, Мирамар. Тоқтап тұрың. Эрангел, ивент. 3 опрос. Эрангел. Без ивент. Эрангел, ивент, Эрангел, без ивент. Сіз опросқа жауап беріңдер, кете береміз матчқа. Прак болама, ПВ емес, толка, колпак. Номадтан поддержка. Номад поддержка етіп отырыпты, мәселен, номадты қабылдамай қалуымыз ұят шығар, жетер. Эрангел, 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 Эрангел. Мирамар. Номад, Мирамар танымыз. Қане өзіңіз сайлаң. Эрангел болғанда екеуі бар жігіттер. Біреу ивент, біреу без ивент. И тағы нешінші слот рандом кім ол? Ал үшінші бір Мирамар, 3 сұрау бар. Үшеуі де 33 болып тұр ғой, ба? Алтаудан сайлап тұрсыздар ғой. Жақсылап өтіп беріңдер жігіттер. Если білмей қалып басқасын сайлап қойған болсаңыз, үстіне басып, отменить басып, өзіңізге жаққан сайласаңыз болады. Соған қарап матчтасып жүрем. Ұйықтап қалу деген зат жоқ жігіттер. Бүгін үшін. Бүгінде энергия жетеді сіздерге. Жақсы. Жақсы бойын осынысы ету үшін. Бүгін энергия жетеді. Эрангел. Қане? Эрангел, ивент. Және 38% пен. Без ивент деген қап қойдан ол. 26% пен. Ивент 41%. Толка қарғалпақ. Турнирде ма? Мирамар. Мирамар 33%. Давайте бегілің. И тағы да үст чаттағыларға айтың. Мирамар лайктап. Лайкта басың жігіттер, лайк. Сонша отырсыздар ғой. Айырып отырсыздар ғой. Қайдасыздар? Қайдасыздар? Эрангел 41%. Мирамар. Болды ма? Эрангел ашамыз ғой онда 41. 39. Мирамар отып кетейін деп тұрыпты жігіттер. Сол үшін ойланып қалдым. Эрангел ивент и Мирамар 36, 39. Без ивент қылмайық. Без ивент қылайық. Прак турнир деген без ивент болады ғой. Просто так өзіңіздің қарсыластарыңызбен бірнеше мәрте тоқтасып келің, ойынды үйренің деген ғой жігіттер. Именно осы ойнаған адамдармен ойнайсыздар турнирде де. Бүгін шоу ғой енді, просто так сағат 3:30. Бірақ до утра таңға дейін біздер стримді өшіремен деген шыдап бергендердің барлығын жігіттер друзья қабылдаймын. Елем айтамын. Так, айтып тұрмын тағы да. Кім қанша өтті көріп келейік? Турнирге регистрация. Жақсы. ERG 13-7, Kings Power. 3 команда өткен жігіттер, тезірек өтіңдер. Бүгін кеште тастадық қой.
Так, смотри. В общем, жігіттер, что там? Турнирдегі құра Эрангел болмайды ғой, Мирамар көзді үйретіп шеш. Эрангел ивент жігіттер. Соққа дейін ойнадық қой жігіттер, бір күн ойнамағанда ештеңе қылмайды. Соққа дейін ойнадыңдар. Күнде Эрангел, Мирамар дисциплина ұстадық қой, конкретно. Күнде ойнап, Эрангел ивент кеттік тағы да. Кім көп килл қылады, бәрін алып берем құдай қаласа. Көрек қане. В общем. Четкий музыка менен жібереміз. Мына қосықпен өліп кетеді қазір ивентті. Кеттік. Эрангел ивент жігіттер опрос 30 тұрға. Ертең түніне қалай тіркелеміз. Жаңа сайт бердім ғой. Міне жігіттер тағы беремін сайт. Міне мына сайт. Мына постқа өтесіз телеграмдағы. Осы постты көрің. Сайтқа өтіп кетесіз. Сайтта төлем қыласыз. 39% Эрангел. 33 қыласыз. Эрангел. Ане, Талант Адылбек. Жаңа ғана ссылка тастадым. Тек Қарақалпақстан командалары үшін бірақ. Көреміз енді, практа ойнап жүрген Номад болсаңыздар. Мен ойланып қалдым, Номад, если Номад қатаспай қалса, даже мен де өкіп келейтін дәрежеге келіп тұр. Басқара дәрежеде қолдап кеткен команданы қалай қоспай қалуға. Бірақ біздер көріп жүрген ойыншылардан тысқары ойыншы кірмейді, если Номадты қабылдайтын болсақ. Пивакушка, кеттік шушпаны. Ярас. Интересный. Готов. Музыка рэк. Осы қосықпен ай волты атмосферамен жібересіздер. Тағы да қойып берем. Тата тұрым. Четкий навайдым. Хотя без ивент шушпаны дейсің ба? Шушпалар кірмен келсір ғой сендер. Ал 964 38 22 20 мың сом теңгеде қанша? 2 доллар братан, короче. Себебі виза қабылдайтын картаны қойып қоймай деген сайластар. Бірақ 5-ші матчы Эрангел. Осы қосықпен ба? Қойып көрейін. Сіздер де іздеп көріңшіш. Іздеп көрің. Если сіздердің істеген жағып отса,
монетизациядан да жақсы реклама шығып кетсе, монетизацияға жігіттер мынандай, короче, мынандай келіссек те болады. Если четкий монтажер болсаңыздар, өзіңізге ісенген болсаңыздар, шортс жақсы істейтін болсаңыздар, бізде монетизация жанық. Если сіздер біздерге істеп берген видеоңыз монетизацияға жақсы пул алып келсе, өздеріңіздікі. Если жақсы хабарыңыз болса, жоғарыда көрініп тұр жігіттер. Бізге де поддержка қыласыздар, еще өзіңізге де жақсы. Так, 5-ші матч, Эрангел, ID. Мен ID дейін іздедім, жоғарыда ID көрініп тұрған болса кіре беріңдер, жігіттер. Пароль 1 постоянно. Месяц жақсы тұтынесіздер ма? Бізде жанық. Статистиканы әлбетте жасырмай көрсетеміз өзіңізге, если монтаж жасап берсеңіздер. Бізде уақыт жоқ қой. Сол кадр жасап берсең, жасап берем. Қара, даже мен де байқамаған кадрларым болады. Мына минутта маған кадрды скачать етіп алып бер десең, алып берем. Кейін емес жігіттер. Регистрация неге сайтқа қылдым жігіттер? Менде уақыт жоқ, басым ауырып кетеді, конкретно. Сайтта ешқандай бәрі затта тамш өте тош шекем. Түсіндіріп жазып қойып. Так. Кет, Қарақалпақ, фу. Айырамыз. Еба! Так. 964, 3822. Отдельный канал. Сенде монетизация жанық емес қой бірақ. Сен өзіңнің жұмысыңда біздердің каналда алып бар, если жақсы монтажер екеніңді алдында да істеген видеоларың болса, маған байланысқа шығасың. Мен поддержка беремін. Айттым ғой, если сен видеоларың ретке шығып, четкий болып алып кетсең, ал до конца бізбен бірге боласың. Мен саған жақсы, менде интернет күшті. Секундына минимум 40 мегабайт секундта істейді. Көбірек төлем ақша қойған. Ал саған қалеген кадрды скачать етіп алып берем. Монтаж өзіңде. Керек жерін кесіп, четкіліп, максимальный дәрежеде отырып. Если өзіңе сенген монтажер болсаң. Так. Кім көрді жігіттер? Слова пацана неше сериясын көрдіңдер? Слова пацана неше сериясын көрдіңдер? Кайфет сөйлесіп қалайға? Серия финал. Молодец. 8 қалдың ба? Екінші сезонды білем қашан болатынын. Бірақ қараған болсаң, демо версиясы да бар.
Так. Күніме қонақ келіп еді жігіттер. Сіздермен де қонаққа да тура беріп, солай арасында матчтарды алып бере алмай қалдым. Почти шайып кеттім, иә. Бірді көрдің ба? Вай, бірінші сыйрасы ма? Дым зоран емес, дым төменде емес бірестересі. Давайте осы матчты фул алып беріп барды етем. Все, ертеңге турнирге мен де даярлауым керек. Үш, ә? Өте тұрың. Үш. Елге үш қоям. Седай аношты қойын ба? Көрік қане? Бұлайынша ана кинода көрген менен бар ба? Бұлайынша қосық естікен бір түрлі. Көрік? Россия андай дым советский дым өнеріп қойған мемлекет қой, негізі бұлайынша айтсам. Бірақ милли дәстүрлер деген миллилігі деген зор бар. Мен өзім барып келген ойынша пікірім бар. Кеттік жігіттер. Мына қараса жігіттер, мына мәселе Седай ано, чоғашым кинода масқара дәреже эффекттерді алып берген. Ал мынау болса, қазір майыз қайтып болса. Кино вообще эффект берген қосық бар ғой. Келіспеген қосықты да, енді өздері үшін келіскен шығар, маған мына қосық келіспеген қосық. Бірақ кинодағы образдар деген кайф қой. Ойнаған жерлері. Че там? Азыр стрим ойнап атқан ойыншылардың жартысы Қазақстан болып кетті, жігіттер. В общем, Қарылбастан ойыншылары мынау деп айтатындай дәрежеде МКС болғаны меніңше. Достан, Гаррет, Байрам PUBG, Мерси, PG, в общем, мына ішінде Қазақстан бар. Азиздер бар. Бұған жартысы Қазақстан. Абелу бар, бұлча мафия. Қазақстан и Опастан болып тұр. Кеттік! Лаңғыра жектері қосық вообще бар ғой. Рыдба деген не естіп отыр деп тұрсыздар ғой. Слава пацану да қосыққа. Весела седая ночь. Знаешь, седая ночь, ты все мои тайны, но даже и ты помочь не можешь идти.
Кет, go. Сағат неше болды? 03:47. 1 минут өтіп кетті, жігіттер. Сөйлей беріппіз ғой. Совсем ни к чему. В общем, масқара шоу алдында жігіттер. Азғантай маған 4, 5, 6, 8, 10 болсаңыздар. Болды, осыдан кейін сіздерге қиямет вау ашып берем. Кетіп қалмаң, иә? Бірақ сода кайфты сезіну деген в общем басқаша, жігіттер. Құлату шықпай, яқ. Айттым ғой, шайы болсаң ба, резба деп шығасыздар. Мына заказдар бойынша қойылған болса қайда. Короче, жігіттер, мұндай. Осыдан кейін вау қойып берем, шоу. Мен өзімді күтаттым. Қолыңызда қора сковородка болады. Ойыңызға келтірің. Бүгін негізі практа емес, просто атына прак, это шоу болады, 2-3 күннен бері, может 2024-тегі бірінші ойындар. Кеттік. Мен градус болғанда жетірім, ішпейм болам ғой. Так. Көрек қане, Қазақстан или Қарақастан. Достық ойындар отырыпты почти, себебі мына жерде мейман команда көп. Шақырылмаған меймандар емес. Сіздер бар екеніңізді білгенбіз, әлі жосы шақыратын ек. Так. Мен нормально постап қалдым, в общем, прокат түсетін. Новый. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Ебана остара. Кеттік. Find me Жайып кетті оны. in the corner of the room, not ready to receive. Басы зор екен, басы дейді. Еба. Мен беге айырлы парыз жекчер. Кайф, наушник бестіңдер. Even now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Кеттік. Shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got none. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em 16 команда, 54 ойыншы. I got no rival. Tell me now, what you gonna do? We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this in my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I'm locked in a mind? Так, айттым ғой мен полностью алып берем матчты. Жігіттер, тағы да жаңа қызық жағдай болды менде негізі. Жаңа біраз уақытта. Ойын үзулеріне сол себеп болды. Жүгір. Сөйлеп отырып алып берем, ә? Айттым ғой, по кайфу, тағы да матчтарды алып берем.
мынаны қараңыз жігіттер. Бәрі жүгіріп жатыр ғой. Қазір азғана да алып беріп, айтып беріп. Не болған? Мына жерде Азиз ТМ7 деген команда. Кімсіздер өзі? ТМ7 деген анық толық мағлұмат жоқ мұнда. МК-27 Байрам. Мағлұмат жоқ дегенде жігіттер, сіздер ақпанда басқа біреу келіп айтып кетпейді. Өзіңізді таныстырып отырың. Таздан келген болсаңыздар, сіздер ақпында хабарымыз жоқ. Ой, мына жерде қара, Авиано мафия. ТМ7. Еба, құлап. В общем, Авиано мафия рисковать етті. Алдыңғы матчта осы жерде тазалап шығып еді. Бұл кезде командасында Цеза бар еді. Мына жерде МК-27 тарапынан Байрам таяқ жеп қалды. В общем, жігіттерінен қарап, үйреніпті. Мутенов. Файрлыде. Мафия, конфетти, Авиано. Стар, Бушида, Казак, Як. НКС Геймер. НК-27, Санок, Азиз, Стар Мажор. Там же-то МКС, Тейдж. И вам масс, Рафать положил. Геймер. Геймер. Жігіттер, сіздер стримда ойларыңызды монтаж қылғыңыз келсе, мен сіздерге жаныммен поддержка беремін. Қазірлері поддержка беремін тек. Біраз уақыттан кейін баяғыда поддержка беремін деген видеода демеңдер себебі қандай поддержка. Сіздерді интернетте тағы да память деген жақларынан қиын болса, сіздердің файтларыңызды маған пәле минутқа шегемді кесіп алып бер десеңіздер, мен сіздерге соны качестволы максималды дәрежеде сапалы дәрежеде сіздерге шик өнім қылып таярлап беремін, кесіп алып беремін. Короче, өзіңіз монтажлап аласыздар. Маған мына минутқа шегем керек десеңіздер, мен сіздердің телеграмыңызға тастап беремін. Смело, жігіттер, қиналмай айта беріңдер. Поддержка сол жағынан менен болады. Если видеоңыз в общем жақсы шықса, менің кеуілме ұнаса, меткілеп жүріңіздер, короче, меткілейін. Еба, геймер! ДБС тимей жатыр ғой. Еба. Себебі бірде-бір ойыншы азайған жоқ, қанша ойыншысамыз минус болатса да, себебі қайта тікіленіп алып, барлығы ивентке келіп алды. Геймер. Ена жерде Азиз да қайтпайтын бір бәле айтыр. Ана сыртта сайды ғой. Азиз. Геймер епледі, бірінші килді алды, әуметлі жүріс болды. Тағы да басқа жақларды да көреміз. Мафия, Зеус. 2024 жақсы болсын, жігіттері. Что там? Что там? Мәртті. Так. Жаңаратта жігіттер бір баламен шатастырамын ғой. Бәрді бірақ біздің ауылдың балалары, мәселен, бір район. Мен қалды күлтірамын ғой. Мәселен, Мекланның балалары бар ішінде. Так, осы тәйч. Атларын шатастырдым, бірде ат көп қой. Мен шөлеп тұрпан десем,
тағы да андай номермен деп номерінде тағы да айыра алмаған ғой. Екеуі де почти қоса енді. Шөлетімді білмей алып стримді айтып қоямын. Үйге фантасымен келіп тұр ғой. Ярым түнде сонымен отырып қалып стримді күнімен шала болып қалды. Сөйтіп күттеп отырып сөйлесіп қайтты. Мына жерде панда. Сол короче жігіттер үзіліп қалғанда. Сондай менде стрим болатса бастырып келе береді. Біздер ақыл күрек күтіп ола береміз. Ләжуса данныйымды айтпау керек етемін жігіттер. Жарғаны бір жап шығар. Просто так айта беруім мүмкін. Жарты сөзімді қағып алып поддержка қылайын деп поддержка қылып кетті. Рахмет тамныңызға. Атларны алжасып кетсем да дәжеді. Просто так шөлеп кетті, сөшіп қайттым деп просто как айтқаным бар стримде. Сөйтіп айтып едің дейді. Сразу магазинге барып. Анау мұны алып келген ғой, фантамен қосып. Красавчик вообще. Азиз. Азиз да қайтпайды ма? Азиз расы жігіттер қошым. Бір орында тұрмайды, дивизионасы жақсы. TH, қандай аттарыңыз? TH, Қазақстан деп астар ғой. Қазақстан деп. Сізлер айтыңызға басқа айтма инфо келді енді. Tasdiqlanmagan info. Voy, Mutiana Fire. Біреулер бар жігіттер қызық прикол айтайын. Қалтасында, в общем, пластигі бар негізі. Ерінбей, мені көріп кетуші үйге келеді ғой. Үйінде тұр пластикы төлем болдың, менің көріп пластик төлем болдың. Не істейсіздер мен деймін да. Үйінде отыра берші, ысыда деп қойғым келеді. Сен балалар көкіріп қой. Мафия. Граната қалай болса солай деп. Да, молот екен, мафия. Че там тағы да? Як, мына жерде. Қандай? Мен казак па? Мен казак. Казак, старян, пушида, мади сола. Менімше стар деген команда қазақ. Жақсы отырған қарам, мына екеуі отыра сола. Олар қасында 5-ші номерлі команда. Точно осы команда алып береміз. 9-ші номерлі команда. 5-ші дивизия. Там соңғы өтіне минус болуы мүмкін. 9-ші әмде 5-ші команда жігіттер толығыменен қарсылас болуы күтіліп отырыпты. Жақта қазір алып бердім. Мұнда 9-ші команда тағы да төбесінде Мутьянов. Минус болатын анық қой қарағым. Жоғарда бар 12-ші команда. 9-ші астында 5-ші команда. Сани! Газиз тағы келді не бір жолында тұрмайтын, қайтпайтын болған. Жаңа айтып отқаныңыз істерімді. Нок! Екінші рет минус отырыпты, Азиз. Марисова. В общем, 5-ші команда. Минус фул. Бір-екі ойыншысы бар шығар. Болса тағы тірлік. Маднес па? Маднес нок! Марисова. Ивентті полный Қазақстан елі бат, жекше Қарапақстан ойыншылар почти жоқ мына жерде. Менімше. Стар, Қазақстан қоясыздар. Стар, Қазақстан шығар емін. Келе беріңдер ма? Вообще, сөйтеміз қандай. Просто сіздер қаде вақты кеп қойыңдар біз. Неге десем? Неге десеңіздер? Біздерде ертең турнир болады. Турнирге сіздер кіре алмайсыздар меніңше. Қазақстан болсаңыз. Бірақ практикада тоқтап қалуға қарай кетеміз. Қиын шығар. Екеуін бірден алып қалып. Себебі практикаға регуль береміз ғой.
Так. Осыны алып кетті. Тағы да картасы тексереміз. Четке. 2-ге 4 шамасы. 3 шамасы, Граната шығарды бердім. В общем, молот екен, молот. Макеша. Жігіттер, осыдан кейін қызық оу болады. Күтіңдер, в общем, жігіттер. Күткеніңізге арзайтын оу. Күтіп отырсыздар ма? Сөйтсе, қызық оу болады. Мен көріп едім, в общем. Тиктокқа салсаңызда чөтке рэкке шығып кететіндей оу. Чөтке алып берім. Бұл кезде аз сөйлеймін. Бұл атылар нейді бар. 2-ге 4. TH, MF, Panda, Star, Янг, Мати Соло, Мен Казак. 2-ге 4 шамасы. Қазірші зона да. Ал зона жүріп кетті. Мен Казак дейді. Екі команданы бұлай алып берейін. Bir oyuncusu. Кто там? Кто тұрма? Вонки, течь. В общем, красавчиктер екен. Четко. Негізі екеу болғанмен түрі фул. Так. Все, ивент болғаннан толығымен ивент алып беріп тұрмыз, жігіттер. Так. Ne жақта, леген. Номад, МКС, Кер лидер. Номад, в общем, молодец. Так, Номад, МКС. Номад, в общем, актив, молодец. Так, Эрангел, килл қайттан не? Эрангел қайттан ба? Қиын, в общем, жаңағы шоуды ойнайық, қызық болады сіздерге, контент керек болса, просто так ойнамаңдар, контент қылыңдар, әммеңіздер. Мияқтан андай ойын болды дейтінде, әр күні бір режим қояқ. Қызық болады деймін, жекер. Бір кодын алып қалдым. Екі түрлі графика ма, да? Все, біреуінде ресурслар полностью
алынған, енді алынбаған. Ол 5 команда 17 ойыншы. Теч. Бізде Хантерлер деген команда бар еді. Олар емес негізі. Madness, Panda, Major, Макеша, Левиха, Лавес, Тимур и Зика. И Макеша өзінің команда болса, иә? 4 команда қалды. Тимур 13 команданы отыр. TH, яғни 12 команда, 2 командаға қарсы жүрсін бастап тұрып отыр. Тек ба, қалай елейсің? Madness, сен қаптатсың ба? Бізде бәрі жас қой? 220. Бізде бәрі жас қой? Ну... Адмирал. Тимур епледі. Бірақ оған Стар Мажор Панда кіріп келді ғой. Стар Мажор аз болғанда нок болып қалды олда. Мына жерде Левиха онда қабарып күтіп тұруда. Күткеннен не пайда басқа шеш? Мен казак жауып тастады. 9 команда. Айдатасымен қосып келді ғой андай. Шаласымен. Скапот. 9-шы, 2-ші, 3-ші, 3 команда. 10-ші. Старая басып берді жүрсін. Так, молодая, желтая. Матч сосылды. Айт, алып бере алмай қалдым жан. Технические проблемы болды. Так. Интернет слабый брат. Я жаңа жерде интернет слабый емес, ойыншыда слабый болды, менде емес. И мына жерде технический проблема бір болды, ойын ақырында финалында. Ана жердегі жаңағы бір ойыншы қапталып жүріп қалған ол ойыншының өзінен, себебі бізде интернет жігірма болды ғой. Так. Так. Антон, сен не вернул? Ты меня стали история. Vallahi 4 saat geldi. 4 saat жиме өрмейді, е? Сағат 4 қызық емес біздің бала. Бұл не көреді? Так. Ақырын алып бере алмай қалмын. Отмашын отыр. Так. Короче, Мадри Солак, Бушида, Старьянг, Мэн Казак, Стар! 17 килл. Топ-1. Стар. Красавчики. 17 килл. Стар, TH, в общем, құтырды. Команда. Арфатин, Адмирал, вот. Алдына адам түсірмеді ғой Стармен, TH. Кестимор, Мавес, Левинфас, Зико. В общем, 9 килл, топ-3, Панда, Madness, Мажор, Макеша. Макеша, TH, да, жақсы жинады. Азғаннан түсіп болды. 9 килл, топ-4, Жахан, Байрам, Роля. И Нурмат тоже. 8 килл, топ-6, TM7. 7 килл, топ.
Шита, МКС рэп болсам. Жетекел. Топ 8, Номад таусылмайды ғой, Малой, Алифат, Мика, Атила 2 килл. МКС 3 килл, топ 10. Матч Легенда 0 килл. Мутянов, Мафия, Конфетти, Азанов 2 килл. Шахлан, Пучар, Хоржеля, Камбек 0 килл. Алишар 1, МКС 1. Мындай. В общем, жігіттер азыр вау болады енді. Сіздерге сұлу көрсетем қандай ойын болатын. Так. Қызық болады қазір оғаш берем. О болғанда басқа. Что там, музыка, го. Қандай музыка? Қазір айтам. Мone? Қазір вау болады, жігіттер. Қызық болады. Қарап тұрам. Мен де кодын берем, аз бір болған шақырған. Кім бар еді? Қазір берем. Да, классик. Классиктен да қызықырақ бір вау бар. Көрек қане, в общем. Мен соны қойым кеп тұрды. Музыканы сол кезде қоямыз. Короче, что там? Эрос, салам алейкум. Оған ба? Потом. Тосын бар тұр ма? Ikisi ма? Сосын. Что там? Молодец, в общем, Номад тұрасың. Бірақ сіздерде бәрі қазақ, Қазақстан, Қазақ біледіңіз бе, сол үшін тұрған жері. Ерос? Бәрі Қазақстан, Не бар ма қазіргіні қайғырақ, егертен турикке кірмей қалсаңыз, онда өкілесіз ғой сіздерді. Сіздер кірмеген үшін мен де өкіліп тұрмын, что-то. Сіздерді жақсы көріп ойнайсыз, сонша ойнап кетесіз, қалай турикке болсаңыз. Мұны сіздер үшін қайғырып отқаным, сонша ойнадыңдар ғой. Тым негатив жүр. Не ма? Лобби бар ма? Мен саған код айтамын, қызық вау бар. В общем, әмбе ойнай алады. Бар. Ашып бершіш, мен саған код айтамын, вау ашып білесің ба? Білсең онда, мен саған ваудың кодын айтайын, қара, ерлап ал. Мен шақыр жер, парольді бір қой. Осылау, олайды. Айта берейін ба, Ерос? Қара, 356 1786 деген. Ваудың коды. 356 1786 356 1786. Сразу ашсаң, наблюдение бар шығар орын, наблюдение болу керек негізі. ID парольді не қыл, не қатастырсың болады. YouTube-ға тастырсың болады, YouTube-ға көре алсам ба? Сөйде чатта айтасың ба? Қарап чатта алсам. Қақта айтқан қолай? Қазір YouTube істеймін. Болды. Жаз болдың ғой? Ерлап қалдың ба? Болмаса сен шақырсам. Болды, да, шақырасың сыра. Пароль 1. Енді маған көрінбей қалса деймін да, если что. Көрінеді. Болды. 356 1786. Басқаша вау, короче. Олыңызда сковородка болу керек, атаспаса. Бопты. Чөткей болады, в общем, қызық. Біреуіңіз сковородкамен қолап жүрсіз ғой, в общем, адам бағып кетеді ішінде, короче. Қазір шақырам. Бопты. 356 1786. Кеттік. В общем, популярный рейтингі жоғары вау, меніңше, мен қарап тексеріп шығып едім негізі. Тағы да парольді адаспаған болсам жігіттер, енді қателесем ғой қалай да адамнан.
Сіздерді жақсылау карталарда ойнатқым келіп тұрыпты. Кеттік. Қазір. Елу адамға шекем жігіттер. Кеттік. 974, 53. Тоғыз 74, 53, 15. Картаны загрузтеңлер, жоғарыда не жігіттер? Мынандай жерде, мынандай бар, қараң. Жоғарыда не? Мынандай жерде. Загруз істейтін жер бар, деталейдің ішінде. Тоғыз 74, 53, 15. Кет. Қызық жігіттер, в общем. Меніңше практикадан қызық жігіттер. Кеттік. Кіретін адам кірет тебе уақытты в общем азайтып қойдым жігіттер. Кет. Кіреміз жігіттер. Жаман болсын демеймін, ашым. Чөтке. Аз етіп ойнайсыздар. Мен қараң. Игроки, прыгающие на спрятанном на поле батуте, пытаются избежать выстрелом телеведущего команда Бер кентовое время. Твоинга. Давай. Кеттік. На, осы башым бізге түспейді екен, короче. Бүгін қосық бойынша шай болыппыз ба? Кеттік. 19 ба? Deniz delirdi, kulağımda dalga dalga bir mesaj sesi. Dinledim derdini, bir ses. Tik tak. Kızım uyuyorsun, Tik tak. günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, korkmadan, kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm. 04, 06 tep o, 04, 26. Эрос уақыт болса жібере берсең болады. Негізі карта қызық. Уақыт болған кезде. 04, 26 ғой. Уақытта жазғанбыз. Sonunu getiriyor kapılar, kapalılar. Kalk kızım uyuyorsun, günü kaçırıyorsun. Coş dalgalan, kavgadan. Bugün benim günüm, güneş benim, dünya benimle. Ay benim bugün, ay benim bugün. Bugün benim günüm.
Так. 24. 4-ке. Жиырма төрт. 1 минуттан кейін старт жігіттер. I've been waiting for that text back. Yeah. Қой тұр. Что там, не істейміз, адам аз ғой. Баса бер, кет. Жетеді сол қатырасың сен. Рас, не тупица толка. Родной, кеттік, басамыз. Кеттік. Бас! Қазақстан вообще молодец. Біздердің практы толка Қазақстан еліп кетейін деп тұр бір уақытта. Кеттік. О, 74, 23, 15. Карта загрузтырмегендер, деталейді басып загрузтырмеңіз, жігіттер. Юбилейсіз игрок. 4 игрокта не жоқ. Кикет жері бер, даны басы бер. Загрузтырмегендер, загрузтырсек. Түсіндіреміз чатқа. Бұны атыс бақпа. Көресіздер. Толық инфо жоқ. Толық инфо жоқ жігіттер. Толық бағалмат жоқ. Мен неге шығар жіберді. Гафур Ауезов, мұнда ғой братан. Сенде карта загрузтырмеген. Мен тағы да ана жерде жоғарыда детали деген жерде загрузка істейсің братан. И сен ойынның қағидаларын түсініп тұр оған шекем. Ол загрузка істеу, ойын уақытында загрузка істей бересің. Короче, былай. Жігіттер, короче, мына бәріңізде сковородка бар. Темір, темекі, теміш, теміртіп отыр. Қалай, кім қалай бөлінетінін білмеймін. Анаң бәрі екен, короче, 28 команда. 6 бит оманы сковородкамен ойнеткенсіз. Килге жазасыз, короче. Анаң қара. Ярас. Мына қара. Жігіттер. Біреу ана төменде жүргенде бәрін қапшы қойып жігіттер. Мына қара. Кайф па? Ал 5 минут омна сковородка толка. Айқайшу, общий чатты басып қырылмадыңдар ма жігіттер? Сондай лоббилар болса тауып әкеліңдер жігіттер, айтыңдар маған, хабарласыңдар, тексереміз. Вообще, килл бойынша кім бірінші? Білмеймін ал. Диам 4-ші команда ойыншысы. 28 ойыншы вообще. Игрок на лицо снайперим ба? Мәселен? Эра. Мынау кім мынау? Винсмок. Жүгір ғой. Бір уақытта таяқ жеп жатыр еді ғой. Гриффин. Винсмокта 18 килл бар. Жігіттер, опыты бар ойыншыдан берейін бе хабарын? Винсмокта 18 килл ма? Екінші орында бар атқан Эсканор. Мына жігіттер, Эсканорда 8 килл. Эсканор қалай 8 килл қылғанын көрсетем. Эсканор деген ойыншы мұнда 8 килл. Гриффин да жақсы килл қылып атыпты.
түскен кезде еще скоростьны алып лақтырып тағы да алып отыр ғой. Енді қараңыз жігіттер, қандай скорость. Еба, Эсканордың скоростьін қараң. Гриффин. Крыса, болмайды. 10 килл, супер ботта. Азиздің 11 килл. Азиз. Эсканор таяқ жыққып, короче, тағы да кім келіп жатыр. Психта 12 килл. Тағы да кім? Азиз. Жахангірде 1 килл. Ойнай алмайды, түсінмедір не болған. Айтыр, ұрып жатыр. Юник Саид деген 7 килл. Зато сен картаны загрузтамегенсің, Гафура, өз продам. Сол үшін тезірек бассақ деген. Кеш басталды ба? Азиздің 14 килл. Винсмокта, 26 килл. В общем, жартысына да жеткізіп жатыр ғой шарт. Түсінді мынау, Винсмок ойынды қалай ойнау керек екен. Ей, тиметр, Винсмоктікі. Винсмок. Винсмок мияқта қайтпақшы, 27, 10 қапталдағы камерадан жешер. Ей, тиді. Юниктің сковородкасын көрдіңдер ма? Ой-бой. Винсмок ұсып жүргенде өзіңе де тиет. 28. Винсмок тағы да жолын топты. Азиз 16 килл. Юник Саидта дивизионда жақсы істеп жатыр. МКС Хан. В общем, 8 килл. Көрек бұл дивизионсы. Өмір таяқ жеп жоқ жерден. Жоқа. Қол желіде 4 килл. Неше? 2 минут. 2 минут қалып. Бәрі де жігіттер 28 ойынша бәрі әрі әзет ойнап атыпты. Бірде біреуі жалығып атқан жоқ. Ендігі матчты ашпаймын. Қызық қой. Қызық болған үшін ашпаймын. Арфадин, легендті 12 килл. В общем, бір сеттен көрсетіп жатырмын. Адмиралда 13 килл. Номад псих 25 килл. Кімнің ізіне жетіп алайын тұрыпты. Еба, 27 қалды киллың. Кеше буткемпте қылалмап едік сондай құра қалауын еғырдың. Магазин алып кете береміз. Еба, ілдіріп жүрді ғой шекесіне. Бір уақытта легендті таяқ жеп қалды. Псих тоже 29 килл. Шығар шықпаса таяқ жеді ғой. Мен де ойнай жігіттер болмайды ғой. Эрос. Қызықтан қалдың Эрос. Винсмок 36 килл мен. Бірінші өп барадыр. Легенд 16. Винсмок 38. В общем, 33 секунд. Винсмокты таяқты жеп атып та. Енді. Несет. Ай, легендтің жеген жерін қара. Арфаден, инсаны. Супербот 27 килл. Эй! 42 мен нокаут Винсмок. 4, 3, 2, 1, 0. Болды. Вечері. Короче, жігіттер, результат. Винсмок 42, псих 33, псих 30, супербот 28, Алишер 26, террор 22, 22, 22, 21, 21, 20, 20, 18, 17, 17, 14, 14, 13, 12, 12, 10, 28-ден Хоса мен Эрос 0-0, Эра 6,
Клан 8. Ол желі. В общем, бірінші орында Винсмак 42. Молодец. Ne var? Винсмак 50. 30, 42, 33, 30. Рекорд жаңалай аласыздар ма? Не істеу керек бұл? Братан, уже таусылды ғой. Сен матч тасысың жетеді. Чё там, нормально ма? Чё там? Так. Мегап. Нормально ма? Нормально ма? Чё там, чат? Енді жігітше 170 лайк болмаса мен ашып бермеймін осыны. Тағы ашып беремін. Давайте кеттік. 170 лайк и сразу осы. Тағы ашам, лайк баспасаңыздар ашып бермеймін. Лайк баспасаңыздар ашып бермеймін. Давайте 170 лайк болмаса ашып бермеймін мен. Қолдарыңыз талып кеткен шығар. 170 лайк болмаса ашпаймын жігіттер. 170. 162 лайк болды. 162 болмаса 162-ны 170-ге жеткізбесек ойнамаймыз. Қайтты қаныз. 163. Давайте 170 жеткізейін. Тағы да жібереміз. Классика қайта тетик. Сіздер жағынан кайфын сезбегенсіздер ғой. Ойнамадың да братан. Шапкат, Чимонез. Бір ойна. Негіз 50 адам көру керек еді. Өзің де ойнасаң да резко ойнады ғой. Ойнайын. Давайте осыдан мен кірем. Сіздердің де негіз көрінеді. Давайте мен ойнайым. Кеттік. Байт, өзім де лайк басым керек қол кезде, баспайым. Сөйтіп алдап, мені де кіргізіп, лайк басу деген ұқтылып кетеді жастарға. Go to them, go. Кеттік, тағы да ойнаймыз жігіттер. Аш кеттік, Ерос. Мен де ойнайым. Братан, кеттік. Ойнадым ғой топом. Топом ба, братан? Топ бірді өзім алып берейін. Давайте осыдан мен де ойнайым. Ондай затты қатырам. Негізі. Көреміз мен қанша адамнан сковородка жеймін, сол қызық болып тұр маған. Если осы жерден что там, Ерос? Неге қызық бекен? Сен ойнамадың ғой? Үлгермедің ғой да? Может, лучше ТДМ сыграем? Адам аз ғой бер. Адам аз емес ау. 28 адам көрді ғой. ТДМ қалай тұқамыз оны? Давайте жаңағыда мен де ойнайым. Вообще қызық болатын шығар соны. Мен бәріңіз маған асылып кететін шығарсыз. Адам көрмегенде. Киімді өзгерт алу керек еді. Намек қойында, Кірген. Ау. Давайте кеттік, Ерос. Ашасың ба? Бар ма? Убей. Сен кірсек сен қойын деп отыр қойырмыз. Соны айтам ғой. Езендеп тұрсыздар ғой.
Вот, давайте кеттік. Кірім. Жетер. Туқты алып тастадыңдар ма? 90 FPS пен көтіңізде қом бар ғой, лишний. Бауыржан, тағы хосы. Айвы, а? Тағы да 978-85-08 жігіттер. В общем, азайып пісем бол. Қандай да? 978-85-08. Тек бір камераны жігіттер наблюдение тасап кетемін. Одан кейін басамыз. 978-85-08 кеттік. ID 978-85-08. Ол үшін бәрін шыдап атыстыр ғой, друзья, алып келген. Өзім болайын тұр ба? 04 46. Жете кіретін адам кірітсі ғой ол. Мұны ал. Бірат өзді алса, мен террор едім. Алам. Шыдалар. Қашан стрим өшірем, сөкілді. Әрініз друзья алам. 0446, в общем. Айттым ғой мен, қызық болады деп жетер. Ойынша ғой. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 21, 22, 23, 24, 25. Нере кіремін мен? Тоғыз 78-85-08 дұрыс жаздым ғой, пароль 1. Кеттік сковородка болса сковородка. Ал тағы да. All I am is a man. I want the world in my hands. I hate the beach, but I stand in California with my toes in the sand. Use the sleeves of my sweater. Let's have an adventure. Head in the clouds above my ground. Touch my Жүр, шашымды алайын, сен ба жаңа бірінші орында алған, білесің ба? Sometimes the silence guides the mind to move to a place so far away. The goosebumps start to raise the minute that my left hand meets your waist. And then I watch your face, put my finger on your tongue cause you love the taste, yeah. This heart's a door, on the other beats hard as far. Inside this place is warm, outside it starts to pour. Coming down, one love, two mouths, one love, one house, no sugar. Кеттік, шашыңды алам, шашыңды. Несі уақыт, сен кір, бағын,
Кеттік. Қақтасың Винсмақ, сен кір главное. Кет, го, кіретін адам, кірет себебі. Ярос, братан, басса. Братан, кет, го. Екісінде атсыздар. Как, он бір затты адам көрді ма, топ оннан төбені бот. Короче, житер. Кеттік па? Вай! Потерял, ладно. Мына сақырып кете көрдік қа? Ойбай. Еш, әкенің ауызы. Ва, тиметр. Си. Азиз. Тағы да. Бәрі меға мағадасылы отырған ғой, чувствуйлар. Әкең ауызы. Кузьманов? Бірге. Қой. Машин жекемен барасыздар. Нәне сықырда? Или төрбек бар ма? Окей. Время до возрождения. Давай-то. Эй. Кімді тәжірін? Еба. Сразу ма? Мынаны сақыр жүр.
Mafya! Babam var. Ben Tағы да. Götürdü жаңағы. Кім мынау? Кім мынау? Мен ғой. Мен. Бірге. Кім мынау? Икс бірге. Әрекет. Я, Оливия. Жаһангирді таяқ жеп жүрмін ғой. Микросы бар да ол бір. Екі адам төлеуіне. Ридван жан жоғыр. Жан жоғыр Ридван. Жаққа шыға алмайаппыз ғой, қалай? Қалай шықтық бұл? Анау не дүниядан бөлек болып отыр. Түсінбедім не? Анау. Вечно солай ғой. Анау кім анау бірінші лоттағы? Өлмейді жеш. Бүркіт оны. Керри. Одан кейін басқашмаймыз да? Я, до конца ма. Кірпік бар ма сонда басқа? Мынау баяғы. Әмел. Мені тәйіп жүрмін ғой шеш. Әйтеуір өліп еді. Ей, бля. Атайын болады. Керри. Атып таша. Мына шетте жүріп бәрін істеп. Антон, izle Антон. Yok, yedin Антон, izle. Oyalım. Or Ridvan'ı. Ау? Тияры. Тағы да әке. Қаш. Aldың, ә? Ойбай. Sen orada götüremem. Тияры. Әйтеу ортаға зығыта берсең. Or Ridvan'ı. Sıkılmanı. Неше килл? Round var mı? 49 ғана Азиз. Can aşır. Atsa. 49, 39. 32. Мен неше? 16 мен жүрмін ба? Гриффин, Тело, Оливия, Эрос. Осы, 0. Тағы 28 ойыншы кірді ма? Сонда? 21, ә? 21 команда кірді. 16. 16 орында. 16 километр. 20 ойыншыдан 16 болып тұрады. Ят қой мынау. Ешкім көрмеді ғой, ә? Ешкім көрмеді ғой. Не хабар? Осындай қызық бар ма? Не бар тағы? Осы жақсы емес па? Қатырастар.
Не ойнаймыз? Көзін жұмып тұрып сықырлап алып қысып отырған жігіттер. Ойдылай. Так, не жібереміз. Басқа да қызық болу бар ма? Сондай қызық болу керек жігіттер. Давайте жазын чат жеге сразу ашып жіберем. Так. Так. Болды, аман жаттым. Абдыгани, болды. Абдыгани, Абдиев, да? Болды. Алдышы. Сықпеласам ғой. Ешқыр жөріп басқасын ойлап берейік. Қазір ойлаймын жігіттер, сразу мен тағы да бір зат өзгертпеймін. Соны тексеріп жіберейін. Сразу айтыңдар. Бәрі четкий, красавчик жігіттер. Бір зат ойлап тұрмын қазір. Прям вообще зорлы дейінші. Қызық болды. Қазір маған пішік тышқан болғанда қалай жігіттер? Мен стрим көремін ғой. Басқасын атыспаса қызық шығар. Жодан пішік тышқан ойнап көреміз ғой. Чат жазыңыз жігіттер. Ойласақ қана. Именно қазір аяқ астынан шыққаннан кейін ойласуымыз керек. Так, чат жазайық қана. Айтың пікірлеріңізді. Пішік тышқан нормально ма или атысатын? Уау неміз ба?
атсамыз, давайте атсақ деп қаларға. Енді уақыт жібергелеп тұрған жоқ. Если давайте расстанда жасырынамыз и тау дейтін болсаңыздар, мен екінші камерамды қоспаймын, специально честный болу үшін, конкретный іздеймін. Бірақ оқып жат. Бәрібір ма? Көрек, го. Давайте онда кіреміз. Кім ашады? Аш. 287, 2380. 287, 2380. Ата, қосай ма? Кім ашады деді? Ярай ма? Кім ашады? Кім ашады? Жігіттер пішті шағын. Кім айтып отқан? Мені пішыққа да айландырып болдыңыз. Сковородмен ұрып болдыңыз. Кім айтты? Даусын барып тұр ма? Жігіттер. Бәрін көріп өтпіз ғой бір шеттен. Вот. Давайте кетіп. Farkı жоқ. Кірмейді. Жаңа ода кірмейді менгі деймін. Кірмейді? Қайсы бау? Жаңа чатқа жазғаны ма? Сковородка бар. Сковородканы сен бөлек қап қойдың ба? Сондай ма? Кірмейді менгі. Дауыс шығып тұрады, кірмейді. Ар жақта қарап тұрып еді ғой. Ода алысында сен қарап тұрған шықсың ба? Кім еді? Эрос қарап тұрды. Эрос, сен терремен алысатын. Эрос қарап тұрды. Ава, Эрос сөйлеп көшерді. Сен неге сөйлеп? Эрос қап қойды алдың сынды, саған ұқсап. Мен барып тұрғана шете тұрған, хотя мен осы жақта тұрып сковородты лақтырып тұрамын деп ойлаймын. Келіспейді ғой. Жаңа чатқа жазғаны ашаң ба мен? Болып шыққан ба? Қалай? Қане айтып отқаны? ID. ID айтты. Айтайын. Тағы да көріп қойттым мына ID. Бар. Менде бар. Нешеде ұмыт қалдым мен. 280. Кім ашады? Терек сен ашасың бұнда? Давайте ашайық. Ава, шақырып жіберем сен. Болды, ID бір көрінеді. Сіз басайық онда. Шақырамыз. Давайте. Шыған дегенде. Давайте. 287, 2380 еді. Ашып қойды. Вау, хаммесі ашық менде. Олда. Ашып ем, несі бар? Көп болса 10 мегабайт. Кеттік. Чөтейсі. Кеттік. Қазірден друзьям бәрін атмен етем. Себебі ақырына шеген қалғалар адейден шызасыз. Мен өзім друзьядан сашам сәрге. Естік па, жігіттер? Детали міне жігіттер. В общем, мен кіре алмай отпын деп отқанларға тағы да сілер кіре алмай қалуыңыз мүмкін. Сіздер неге кіре алмай қаласыз? Мына жақта үндеу белгі шығады. Детали деген жерде 66 мегабайт екен жігіттер. Мен мынаны ойнап көрдім ғой. Жігіттер, сіздер тағы да түсіндірейін ұсыматшыға. Сіздер не? Қаллеген бұйымға айлана аласыздар. Жігіттер, мен пішік қалай болам? Бірінші слот болу керек па? Қалай? Түсіндірің. Пішік қалай болам мен? Мен пішік қалай болам? Соны айтым. Мен пішік болу керек қой. Босат бірінші слотты. Тиары, бірінші слотты босат, тиары. Жігіттер, ID пәрі көріп тұрған жоқ орда. 983, 13, 18. Давайте біреу наблюдение қойып кетем. Но бірақ ол просто наблюдениеде қалады. Бірақ қарамайма. Мен мына картаны ойнап көрдім, жігіттер. Ойбай, ана загрузка мегабайт тұрған.
Мен емес, басқа оларды аяп отқан. Қазір өзі ойында андай айтады, көрсетеді деп пысық боласың ба, жасырынатын боласың ба деп сөйлеп саңайсың. Сонда да бірінші слотты босата бер, Тиары. Бірінші слотты бер маған. Болмаса, в общем, опыты бар адам болса, пішік болған жақсы, насахат беремін. Менде думный зат жоқ. Мен шефке басам. Шеф деген зат ол. Босат орында, бірінші слот. Шеф деген зат ол. Так, жете құр рисковать болмайды да. Если маған берсеңіздер. Эрос, бірінші слотты босат, Эрос. Шыққан деген сәйлең, іләж болса одан кейін. ID-ді мен жаза алмайтын, ID-ді. Тағы да. 983, 13, 18. Пароль. 1. Старт. В общем, анық болды. 05. Онда старт. 3 минут қойдым. Оған жер. Кіре алмайды қалған үшін үлгересіздер артымен. 983, 13, 18. Лидерім қалғата тастаймын. Эрос орынды берсе, Эрос бірінші орынды, бірінші слотты бер. Наблюдениеге қарамаймын, жігіттер. Прям по-честный болады барлығы, өшіпсем. Просто так қызық болсын, деп отқан ба. Короче, не қылам, бірінші слотты беріп. Эрос бірінші слотты берші, Эрос. Эрос бірінші слотты бер маған, Эрос. Мына жақтағы аудио чатым кетті. Бля, бермейді ғой. Эрос беру қойсай. Батат. Эрос, братан. Берсей. Ілтімаса. Ба. Бір минуттеге уже старт. Тиары. Алса бер. Осыны. Тойыласы. Жақсы. Төгірлі болың, жігіттер. В общем, сайлайын мен, іләж болса. Наблюдениеге неге сайлам керек? Наблюдениеге сайлайын ба? Наблюдение тұрайын ба, тұрмайын ба? Көрем сен бі? Эрос кірдің ба, Эрос? Сені күтек. Эросты бас. Эросты шақыр деген. Эрос. Кір, братан, сені күтеміз.
Бассыз жіберме. Жарайды. Мен Еросты күтейік жігіттер. Ерос сонша күтіп отыр ғой, сонша ашып беріп отырыпты, қолдап отырыпты ол да. Карта загрузка қылың жігіттер. 271. Не знаю, мынау карта бар. Карта загрузкасың жігіттер. Детали деген жерде карта бар. Мынау көпшілік адамда карта жоқ. Даже менде де жоқ. Ерос, кір, родной. Кірді Ерос. Картаны загрузкасың одан кейін. Жігіттер. 983, 13, 18. Картаны загрузка істедіңдер ма жігіттер? Қараңдар. Если наблюдениеде пайда болмаса, если наблюдениеде керек болып қалуы мүмкін, если наблюдениеде басқа жер. Ütüvarlı olmamış жігіттер. Если наблюдение анық көрініп қалады наблюдение, сразу мен жоқ өшіп тастаймын наблюдение. Sümsüz degende. Ha? Антон? Қазір не болды? Қасында өтпейінді? Өттір, менде ғой, анық па мынау, менде ғой. Жігіттер, жасырдың. Маған жүрмей қалды. Жігіттер, жасырдың. Мен стримға отвечаю, қарамайым. Мен стримға қарамайым. Жігітше, даусым барып тұр ма? Чат. Кеп тұрды ау. Менде шарп шық. Мен телефонымды не? Басы шық қылып, в общем, екінші камераны. Бірақ наблюдение стримде көрініп тұрады. Ана бізге өзгермей жатыр, Болды, қатса тұр, кетпе. Болды. Басқаға қойасыр. Кетшеш мынау. Атаман қазір кетшіп қол. Қойты. Уақыт кетіп отыр менде, кетің десе. Мен қараған жоқтым. Давайте. Екінші камераны, в общем, сіздерге де қызық болсын деп жасырып тастадым телефонымды. И тағы да компьютерға менде машина. Атамаз, кет жоқ бол. Көріп қойдым да. Болды, басла, атып тастады. Мынау затқа айланып ашшы, мынау кім мына опыты жоқтылар ғой, үйретейік. Мұны тапшанақса жүрген еді. Айланбай тұрсыз отқан. Кет жоқ бол, әу. Басанды ма не? Әу, крыса. Басарына. Нағара көріп тұтқан, тезірек кетің, шанс беремін тағы да. Себебі мен де ойнаған кезде басқа қиналдым. Қайалат та өз затқа айланбай тұр ғой. Үйретің, жігіттер, үйретің. Қолын көтеріп тұрды ғой, қара шеш. Ава. Соны бассаң. Затқа әкеп тұр. Айланбай тұр, соны бассам мана. Мен қасымда жүгіріп жүрсіздер ғой, ойбай. Атаман ал, жігіттер. Қалған стримді көресіздер. Тағы да мен әнде қылайын. Чатты да көріп тұрайын. Болды, чат қалай жазып. Мен алдымда жүгіріп тұр. Салам алейкум. Ат. Атып ташады. Атпаша хайванларды. Мен айланған жоқ ана. Отырамыз. Нағара, көріп қойдам берге. Қарда жоқ, қарда. Міне отырды біреу қарда. Не отырды? Көрттім ау? Ат шештейді ғой, сағақтың көрістір, Артында жүрпе мен. Артында алдында тұрып. Мен. Артында Аңызым өте. Мына ритма. Терек тап, терек көтерек на қимылдап атыр.
Оң Көтler satmay oturun ya. Köt. Ey. Ya ayttың. Оңда керек та берді. Son. Қойшы олайын ойын болмас онымен. Ya просто жігіттер ешқандай Үйрек көрсетті. Антон sen aylandın be? Ben aylanmadım ya. İstemiştim. Ya аналар анау атқалар не оң жағында аю көрсетті. Төменде рейд бар. Төменде. Açça tamam. Aydan beni görsen atla ötüp edersin. Görmegende yok. Bana qara. 11 minut turamız özür. Şişesiz. Klasik oynamış ama onu okuyayım. Qo'yib tur, men olib tur qo'y. Aqlli. Qara, oң qaпталда, qara. Artık. Ya olib qarma. Ket. Bauırcan. Çok iyi. Kettik. Çeliklerden atmış. Ya керек боласыздар, білемін оған. Бар, қасқырларын ойнау. Çelik boğaz, iskol boğaz. Арасына кіріп кететін жері бар да. Karabalar. Önce ne çelik boğan buru ye vay. Antон sen o değil mi? Антон да оқып бар бәрі. Ана өліп қалғандар жәрдем беретін еді ғой. Сондай да бар. Ол басқа сәл. Қой тұрыңа, көзіңді ашам. Нәчке? Туалетте бір ай өтіп па туалетте? Қызыл су іште қатып жүр енді. Ана еқкәмінді бастап не болады? Бідезім болған, не алады басқа? Қызға сұрауым. Bir kızıl zon kimildap жүртті дей ма bir kızıl zon жөті. Рейдің алдына өтіп кеттім ғой. Қой? Үйге кір, үйге қайтып. Салам алейкум, братчка. Бана қара. Бля, қара. Қара. Крыса зорак өте жеткенді. Çıkarttım mı adamı? Aldım dedi. Demin. Adam olsa şangı şat gene. Aylan var mı? Sınırı tapmadın ba? Ya şişe. Бірге. Бля, өзі зорға жеткен да. Көтектей болып. Я бір нормально қайлансам ба? Сен көтіңнен қуғаны әлем баған. Кірсен кет қалды. Короче. Терек, нән теректап, темілап тұр. Бар ғой, оқты кітен наны асырап қойған бұл. Өтесі ашалы да. Bizde var ne ya? Elde şu terikten buraya. Bilet. Adamlar karşısında otura vermesi kaldı. Korek. Ne oturamız, stakan saldıramız. Ya şu kütte ne verir? Paydaşka verir. Bilmiyorum. Tағы да екіншісі ма? Асталым. Қой кімай оны? Блядь, қағоншы болды. Шығып тұрмын. Раз біреу сақыр Үйде тұрғы, жаққа қарап тұрғы. Tamam ба? Неге фонарик түсті? Әйте, әз тауыстама қара.
O ne уже? Assalomu alaykum, Rachka. Ay. Hadi aytaman. Uyda işte uyda. Aynadan işte aldıktı. Qaytar tag'i da, qaytar. O'lmani Mana, o'lmani. auditoriyada. Elba E? ardında Mehmet E? öldürgенге gel. Sen öldürgen жерге gel. Айтам мен Öldürgen Bro, kim onu, bile? Kaç batır. Аю болды. Söyleyip atkan, hemden bir bile buldun o değil. Uğur çıkırt batır yele söyle. Sohbette yaptık adıga. Sen öyle ardında öldürgенге gelsen bunu sat veremiyor. Tamam ya. Dayı bak. Ay ana güldü Allah. Hayır çıkacak mı? Hayır çıkacak. Давай. Okay. Yes. Seni tıptır iOS var verdiğimlerimiz var. Şöyle kitap bulay dur. Kaçam kaçtırma verdiğimlerim. Kuman akka. Ara ikinci evge atır. Kaç görmen ara. Kaçam para. Ver iki kaç oldu göz ağrı kaç. Gözün ağrıttın kaç. Gözün ağrıttın kaç. Dedik. Tak orası ne ya? İşte kaç olmuşsun lan? Evet hayatım. Антон. Антон. Hı. Не болса? Не зат болсын? Не қыласың зат болып тұрамын тұрып қана айтып жүремін айтпаймын мен зат болып тұрамын Evet anda lamp boşta. Lamp болып тұрды? Е, vay. Oya var onday olmayınca. Aha. Ya bile mаған ештеңе берген жоқ қой осындай бола ма деймін Eşitliğe vergen yok. Koysun da. Короче, tezlik kurtulursan. Ya şiş. Neçe minut kaldı? 4 minut baş. оны тұра берді Жаңа өлген жерде не бар еді? Жайдың артына қашып барып өліп қалдым ғой, сол кезде бошка бар еді, бошка тұрып еді. Tezirek. Ulan kameramı басқаша қылдым. Başka сіздерге қызық болсын деп кішкентай камера жүріп бұл. Бірақ қараған жоқпын честно. Тұрды, бір жайдың қапталында бошка. Arabalarda Қайсы жай? arabalar. Nerede Ya, böyle bitti. boş tutma ara. Artık hangi? Bir türlü Ara var. ben tuğra gazır tuğra. Tuğra gazır. Bir türlü mesela normal. Normal sıfır boş kal. Aldın gazırın altından adamlar. Ya tuğra şuraya ver hava. Tuğra şep geçtik de. Tuğradan şuraya ver hava. Ara. Şuradan yerge tut. Ne özgürden müşteri ne boş bir türlü tuğra. алдында не ішсе бәрін атып отырсың ба деймін ридва Басқа не істейсің? Ридва дұрыс айтасың. Енді артыңа мін. Мінше шоқаға. Al onu. Сол жаға шеп жаға артыңа мін артыңа. Şimdi. Артыңа мін. Алдында жайдың Жоқ қой, бля. қапталында тұрыпты. Бошка тұрыпты. Мін. Турында бошка тұрыпты, бошка. Үйдің қапталында. Size de biz nokitini çağırırsın. Nerede ayıldı ortada yolkada. Beriz ayıl oluruz. Ortada. Nerede yolkada ayıldı da. Антон өлдің ма, Антон? иә Da артында ne ayıldı gör. Ne tuttu ay drop'un aldığında. ридва таба алмайды мен не қылса да Yıkma öğretmen var. Taklasın mı? Бірінші ойнап тұрмын ғана. Sen ne yapıyorsun?
крышада былтыр болып жатыр ғой. Рейдна беркен аяқта адам бар ма деді. Қара. Берке дейді, сен қақтан білемін, мен сені таппай тұрмын ше. Қазір барамын саған. Саған барамын қазір. Артыңа кір, артыңда ма? Қара. Міне, қара артыңда ма? Қарашы ішіне. Артыңда ма? Оң қара, оңға. Мына қойген шамалы. Бақта бір. Тағы бір рет ойнаймыз ғой дейміз, Шүшпа. Далбой емессің ба сен, ә? Шүшпа. Өлтіріп болдың ба? Артыңда ашқым бар еді. Лоқсың ба? Давай да қашып кет. Қызылсың. Антон, не затедің? Қызылсы игрушка ма, блядь? Бағанан бері 1000 өтті тауа алмай тұр еді қызылсы. Прямо жатып жүрген десі. Öyle айтыгырмы? Өліп қалдың енді? Я атладым. Сатпаң, болсын. Бля. Кімдерді шақ тұттым? Қанша адам қалды? Бля, кеп кетесің. Блять, крышада ма спам, деп қалай шешем. Қасыңды тапқан ғой үйде. Не батсың соны? Не істеп Далада ма мен далаға. Басып таша болып. Бәріміз зәдігеміз айтамыз. Үйде мен үйде. 18 Бәріміз зәдіге айтамыз. 18 секунд келді ма? Үйде мен үйге кір. Далаға ман. Зайбол екенсің. Не боласың сонда? Блядь. Таптың жаңасы. Болды, таусылды. Осыдан кел. Бля. Тағы бір ойнап көру керек. Гө кеттік. Сүкісесің доғыз. Алды Бля. көрдік ма? Ана жердегі статистика қате шығар. Nerede? Kımdı tapmadım. Eros'ta, Bostan'da, Wilson'da 3 adam tapmadım ha. Ya, Bostan'ı tapmadım. Superbot'ta mafyanın vahşım bile. Yine çıkıp kötü test verdiğiniz zaman mı? Böyle. Yazır. Кім болсам да бағана көңілескен балам мен қайта стрим қарамадым бар ғой, білесіздер ғой, екінші камера бар. Қазір мен стримді қайтадан қарасам кірпіш болған жау. Білем, мынаны көрмей кеттім ба деп. Так. Давайте, жігіттер, көп болсақ көп болайық. В общем, бір-бірімізді сатып, мен бір-бірін сатып. Білесіз ба? Сол кезде қызық болады. В общем, блядь. Қане, не өкіт? Көрмей кеттім ба деп. Қайсы жай? Мына жерде ешкім жоқ, бірақ ана жақта екен ғой, шу. Бля, не сатқан, түшпайсың. Кетіп тағы да болса, онда жігіттер. Полный біреу сатып беру болыпты ма? Нәмді арша ма? Так. Давайте кетіп тағы да ашып.
Мында тез басып жіберейік. 5 минутта басып жібереміз, болды ма? Так, мына жақтан мен мына кейін мына загрузкасын істеп жіберейінші. В общем, голый жеріміз ғой мына жақтан. Еще ресурстар өшіп қалған ғой. Мына жақта қалып едім дұрыс. Газ. Давайте, жігіттер, бір-біріне сатып беруден, короче. Бірінші слотты босатыңдар, а? Мен мына жақта киімді босатайын. Что там? Бастаймыз да. Кеттік сразу. Мен мына жақта киімдерді көріне қылып жіберейінші. Давайте кеттік сразу. Болды, білдім ғой сіздер, қай жерге, стримді қайдан көріп келдім. Мында аяу жоқ. Мен таумансыз ол ма? Қараңыз қазір. Маған қарап тұрдым сіз. Кетіп қалыңыз. Давайте қазір айырам. Да, хотя екі адам болып қандай іздейтін бар еді ғой қосылып. Тағы да бар еді, ұмытып қалдым ғой. Пока зададыршы. Киімін скачать етіп жүрейін. Болды. Мына жақта голый жеріміз ғой. Аю болам. Аю болсам кім іздейді? Ашты Тери. Тери ашты. Кім о? Тери о. Терри десей. Терри деп жатсың ғой. Кеттік. Сразу оны. Атак. Бәрі. Болды. Болды. Четкий графика бәрі алынды. Бетер. Мында жақта. Енді голый болып жүрмейді. Өтіп болады. Бір-біреуді сатып беруден жігіттер, короче. Тағы да. Түсіп тұру жалан. Қазір алам. Азғын сыласым. Так. Алсақ, тері. Шақырды жігіттер. Тезірек ашат, короче, друзья, тастап қоя беріңдер жігіттер. Мен бір слотты беріп, тері. Тоғыз 87, 84, 14. Біреуді сатып беруден. Короче, ана нақыл бар ғой. Шамаген достыңға саман қостыңға. Именно сол нақыл. 987, 84, 14. Әке. Сатқа шушпа. Сатып табай бір-біріңізді. Короче, жайлы сатып уақытыңызда бір-біріңізді байқап қалың. Старт 0.05. Сразу 38-де старт. Кілометр қалыр айтыңыз жекер. 15 адам старт. Давай. 15 адам емес жекер. Күтте адам болсын. Оржан, Маркос, Путвот, Такангар, Азиз, Эрос, Теры, Хос, Маркос, Фрэнкс.
97. Так. Сатып беру бар ма жайты? Бұрын сатып берсем сол ісімен қызықпайды. Болмаса бөлімдер нереально вообще. Только экран, фул экран қыламын. Одан кейін ютубты да көретін қыламын. Болды, менде бәрі дайын. Сразу сірім қарағам жоқ жігіттер. В общем, екінші камераны наблюдение қоямын, бірақ ол сіздер үшін. Сіздерге де қызық болу үшін. Қай жерге барып адам таппағанымда көреміз. Кімнің алдына барып тапып келетін оны, ә? Қараған жоқпын. Мәселен таппадым ғой. Неше адам? 6 адам ба? 5 адам таппадым ба? 9 адам тауыппын да. Молодец, красавчикпін ғой жігіттер. Ана монтаж отыз болады. Шушпан деген ба? Жігіт емес деген сөз жігіттер. Үшін жігітлік групптан шықты деген сөз. Жігітлік орталықтан. 9 адам тауыппын ғой. Қазір алдыңғы стримді көріп шығатпын жігіттер. Ал уақыт болса бастай берсеңіз болады. Солардың басқа боламын. Аюда айтып жүре берсін. Давайте, қосылмайтын чотларды түшпен етті. Тағы да 987-84, 05-38. Уақыт болыпты жігіттер. Кіре алмайды қалай бар ма? Енді кіремін өтіп қалар. Көрек қане. 11 адам нормально. Ой, бәрі бар шын. Мана жерде соншасын көріп, Винсмокты атпай кеткенді қара. Винсмок, Антон, что там? Сен аккаунттың сатты деп еді ғой. Негізі ана азыр мен стримде көрсетіп қоятын бар ғой жігіттер. Үлкен камера, ол сіздердің, ал кішкентай камерадағы мен дәлімен тек. Қасырбес тобымен бірге кетті. Бля, менікі қайта айланбай ақ. Айланды ғой бізге. Айланды әне. 28. 27. Сен ала жігіттер стрим. Бля, енді істейміз енді. Өзгерті көмей маланы? Менге жүрмей қалу бірге. Ана ішінде тұрып қойта ритба тағы 1 метр ритба. 1 мен. Тағы әлі шемейт керек. Аяу жоқ ақшам. Мен қасымда жүріп уақыт көресіз тағы. Айланды деймін ғой. Қойып тұрса астынан. Екеуі мен артында жүр. Давайте. Қалмай қалдым, че? Болыңдар ма? Мен артында жүріп ойнап қалып жүрсіз ғой? Не істеп жүрсің сен алдында? Ашып баратыр бейшара. Аю болсам аталмайды деп тұрсыздар ғой жігіттер. Аю болсам аталмайды деп тұрсыздар ғой. Осы так. Нағара. Саламалейкум. 1, 2, 3, 4, 5. Санап тұрсам қашып жатсың сен. Кетіп қал бар. 6. 30-ға дейін сәне қазір сыпыр өтіп тастайды мен. 7.
Mına kim bunu kazanmay jirgen? 8, Ana yulka terekке var. Bas endi. 9. Oğlum. Yolka dedik var. İyi ben seni görmegendim alam. Meni koşam. Ridvan anaqa bo'lsa, Ridvan anaqa, Ridvan. Bular tag'idan yig'adini so'rab ekanda mana. Nagli sataman, tez oyoqda bo'lishim kerak. Ayttık mı endi? Ko'ngsiz. Satın dedim. Nima tekkide Voy bari. tekkning o'rtasida ipakning o'rtasida коробка donat tekkning o'rtasida o'tirganda Öf öf deyip kötüne alıp kaçarsın sen. Vay vay vay. Жаңа үйге кір, жаңа үйге. Мен жол шыққан үйге. Шайнек қықты. Kim çıkır çıktı? Hani? Бұлай да обязательно адам болады ғой ол. Теренен қалай көремін? Қатып қалды жау өлген жерде. Бұған сол шығар деймін. Қалған стримді көресің мен. Стримді төт деп қойып. İkinci kamerayı, birinci kamerayı. Стримді аз çöp geçer ya. Даже тек чат көрінеді по стримді. Блин, бақты ғана. Блин, алдымда ойнақ болып жүрсің егер, ма? Oğlum үйде былайша адам бар. алдыңда қара теkkенің ортасында ане Кайф. Екеу. Серый. Да, үйбекке жүр, тура ауа. Ева. Сен артында терек бол, біреу артында тұрды. О, не аян, біреу қолға түсіп тұрған кезде жіберемін оған. Бірге. Шепке жүр, қара, шепке жүр. Мынаны арқаға пісесең ал. Терге түсіп кетті. Креш ашып кетті анау yok. Oldu ha. Evde bir boşçular көп екен ал. Boşkada 2 adam tuttu bir. Артыңда. Çöpke. Неге boş. Оңда boş кал. Оңға жүр енді. Оңда boşluktun atık var. Жерге түк оңға. Ой, бұл бір. Шепке. Артыңа арайды. Valla bassana. Ne yapayım lan? Короче, бесеу қалма. Енді ойын. негізінде нерді ақтып тұрмайтын еді метке бере Lan алмайтын koşuda oңға бұрын мына жаққа. Араққа айнадан түседегі айнадан. Қара біреуді айтаман. Айнадан. Қиын зат Айна айнада жүр сұр. оңға енді. Түседі. Тағы оңға түс. Мына жебет кетті мына. Бош кетіп та қара. Ат бошканы. Boşluğun біреу адам болу керек. Ева, ойға келген жоқ, молодец. Екі істемін оған ғой.
Қаса тұрғызы ішіп. Короче, енді аңсық жектер. Қашып құтылсаңыз қайдым. Ол жақта шак бар. Оң жақ бетіндегі. Шак естетін бе? Сүйретіле басып бар. үлкен жерде Міне көрінбей көп тұтта. Неге көп ішпесін? Аш, көз келмей тұрған ғой, жаңа айуақын көп. Жа, кіргеннен кір. Қысаң кір, оң қапталда түкті. Ай бол, екінші этажда шықты, екінші этажда. Екінші этажда, екінші этажда. Бесінші этажда, төменге түсіп кетті. Шепке анау. Тағы да кіріп кетті ойға. Таппай ма, ана осырып кетті, сасып кетті. Меқа. Жерге түс, елсізден өтіс, шепке жүр, шепке. Шепке, на шебімге нені атып көр, соны. Крыса! Түс! Қайт қыл ден? Екінші этажда. Артында бөлмеде адам бар. Лестницадан шыққан, бірінші этажда шепке бұрыл, шепке. Шеп жаққа ат соны. Адам емес? Біле бұлғадың ауыр. Мен бір шығып қыздырайын, я? Өйтпа, нары. Опа. Екі крыса бар екен біліп болды. Мен осы үйде отырым негізінде. Айтуды бәрін айтып берасың. Қасында кеп тұрып өтті. Кеп қалды. Үйді айналып жүрді, былай. Меткі берілетін болса болатын еді ені? Бұл қақтысын не қыршыда сұрмай. Кіші бұл. Öyle bak. Осы үйрек қадалына қалды ма? Қанша минут қалды? Айттым. Қанша минут қалды? Бұларда. Зайба осырып қаны ішінен ба? Артында. Көз көрмей жатыр. Үйде жүріп үйде. Оңдағы. Үйде ала. Оңда тұрды, әне. Аяға ені ақпарат олға. Анау алдағы тұр. Оңда. Ана табы сөйтіп алдығы мауымын. I need a weapon. Қанша минут қалды? Онда жатын қамады ғой мен. Ортадағы атыларды атып көрдің бе? Сонда сау айтпасам ба? Сауыз беремін. Ортасында аюды атпайсың ба? Мына қызды ойыншық бар ғой, қызды ойыншық. Көрің керек. Біреулер жоғарғы мұны отыр ғой. Шәйлек болып келді ғой. Шәйлек болып келді ғой. Үйде жоқ.
Сол жоқ деген адам бар шығар. Yo'q. Men bastaydi o'tirib ol. Bağda o'tiribman men degan. Sen o'zing o'tirib aytmaysan. Ana. Bak şu 4 adam topladım ha. Mutta qo'rqaman, hech chiqmaysiz bo'lay aldab. Oğul da zıplat çekeceğim. Aldavatar. Aldab шығамын десеңші. Молодец ya. Enan ko'rib o'tirgan bo'ladi ekan-ku. Stream'de mi? Ko'rib o'tirib bo'ladi. Stream'de emas, birinchi. Tamam. Birinchi ko'ribman men. Tamam, biroq odamlar ko'rganmi? Ko'rinadi adam anday ko'rsa bo'lar ekan. To'g'ri. Yo'qlar o'ynatiblarmi? Qurilishi bor qandaymi? Ena bu yerda Ridba ortingga qayt. Главный eng ulkan uyga qayt. Главный eng ulkan uyga qayt Ridba. Kel. Eng главный uyga. Yo'q, главный eng ulkani. Shepka shu shepka. Shepka voy u qayerga ketib qolding? Senga qayt topdim men birovni. Yo'q, shepda eng ulkan uyga kel. Qasında kitta uyga kel. Istasan ko'ring. Ayuba o'tiribdim ne deb divanda. Yo'q, ayuba emas. Yo'q, kelsa. O'ngga chiq, o'ngga. Sentraga kel, sentr betga. To'g'ri kelaver ava. Durust ketsan, to'g'ri kel tusdan. To'g'ri kelaver. To'g'ri. O'zim aytaman. Menda bir belgi o'tiribdi, qara, uzunni. Mene артыңда. Mene uzun chiqdi, uzun. Söz jastık qarasam anlas qo'yib. Qancha adam oldi endi. Ana o'rtada turibmi? Tag'da sochish senda qarab. O'sha sotamaydi. Ko'rdingmi sotmaydi, qasında qiymalamay turganlarda bor. Topib beraman aytib. Izzat bo'ldi aytingsa. O'zim aytayin alaykum. Yo'l ayib bo'ldi. Ko'pda o'tgan. Şöpte? Şöp yok mu? Çok mümkün. Qaysi şöp ekan aytib baqmayman. Uyda yo'q bo'lma. Bilmay qo'y. Dağda bir yerda o'tirib. Bu bir deb olmasın. Qancha umid qoldi? Azayib qoldi. 10 sekund. 10 sekund? Tuzatib жүргеніне қарай. Былай. 10 секунд. Етеді айтым көреді былай шығатын. Ne қарай кетпін сан. Екеу ма? Кім таппадың? Мені таппадың. Айттың. Тек сен? Маркус, мен қарамадым стримға. Маркус түстетіп атқан екенсің өзің. Соған бардым. Қарап қалдым. Баратқан жоқ едім негізі. Өтіп бардым. Мақпен таппай қалдым. Ба. Теңге ұрып кетті ғой. Еще. Екеу жиіп болғанда біреу мен ғой. Тек мафияны тапқан екен. Осы. Айландым және ашамыз ба? Ойнайсыз ба тағы? Не, қинап өлтіріңдер ғой. Сатудан жеңчер. Юріға нелі түмен. Там басына қалай көріп қала қойыңыз мені? Қайсы жаңа ақырында ма? Сен бағана ма? Сен өзің жүгіріп жүрген ғой?
Өйтіп Мен тұр. айналмай қалдым мен. Крышаға шығып кеткен сен ба? Арқаң айлансың ғой, тағы да 1 минут қосып бердің. Басылмай қалды, бізге басылмай қалды. Айналатын жоқ болып қалды. Бәк болып қалды, бәк. Тағы да көріп берейін. Не болды қақшым? Бұл адамды көрмей қалдым да. Мафияға ақты екен, тағы тауып алайыншы. Тезірек ашса болады. Готов, жары. Сонда мен ақтан да Не ғой? ойбай. Мынау аяқ деген ғой, Тағы аш. Крыса. Тағы аш сондай. Оны Қашайын ба? болады. Мафия. Мен ойлаған жерімде екен адам мафия ба. Шашыңды аламын ба, шашыңды? Шайнекте бір бөле болғанша. Отырайын. Алдына бар. Қашып былай жүріңіз. Отыра. Давай айы болған код болады енді. Айы болмаңдар. Яш, давай. Давай, жүдә жақсы. Жүдә жақсы. Давай. Давай, кет. Былай қашып кетеді де, аңсатта айыда қашып болмайды. Яқ, тауым ғой. Тауым. Давай, болды, ашты. Давай. Яқ, қайт. Кетті, жетер, тез кіріп кетеміз. Көрпейік тоғанып сонда. Ашын шығарсам? Сковородка емес, пышақ қыласатын біреу бар екен. Соған шаң бе? Басқаша. Айдым? Farkı жоқ, ол қалай ол, білмеймін. Сол бағана сковородканың басқашалы вариант. Абекон ба? Осы жағы жасайсыз ба? Сіздерге? Ашпайтын болдым. Осы жаңағы жасайсыз ба меніңше? Пышақласақ па деп едім ғой. Farkı жоқ болмаса. Алдына барып қашу керек қой. Болды, жаңа. Yaxşı. Кет, қарайым. Яғни таба алмадың ғой мені. Tamam, sen bile. Отқан екенсің ғой, мен сатып өзім шопардым. Саған көріп келдім ғой. Мен андай сатудың жолын үйреніп алдым, қайтып қайда кім отыратынын. Болды. Жарай, давай. Тағы да екінші камераны қосып қояйын. Пышақ дейміз. Давай кеп пышағымыз. Жоқ, орда ID-пар көріп тұрып жүр, жара. 991, 40, 33. Жасырын башақ зору. 900 неше? 991, 33. ID. Sambar, Sambar, 733. Так. Так.
Яу. Кеспей қалады меніңше бауырдан бір слотты бер. Қарамаппын ғой бір слотты бер. Яқ мен беру мүмкін, бірақ мәселен бір слотты жаныммен бірім жігіттер мынандай жасап отырмыз, но бірақ бәріңіз көріп болсыздар. Аша. Қызған отқан жоқ. Қайта сіздерге де қызық болсын, үй тағы да. Сатып беріп отырсаңыздар, біріңіздар. Өшім зор болды. О, старт, жігіттер, старт. Уже адамдар кіріп болғаннан кейін баса жүр. 6.04 пе, 6.05 теме баса. 6.04 или 6.05. Старт 06.05. В общем, адамдардың кіруі тоқтаса, баса жүр. Так. Бля, қойты не дедім, бір кішкентай бір дейді ғой мен. Қалай өзгертеді мынаны мен түсінбедім бар ғой. Қалай өзгертеді? Айылбаған көт. Мен түсіндім, енді түсіндім. Бір затты ұстап берген. Айыл болма, бля, басқа несі боламыз? Бір үлкелі зат бол. Қойты мен бірдеңе қылып жасымайын. Айылбаған деп. Қойты кітті. Сен ба? Эй, брат. Сен бошкаға мына бошка қызыл. Екінші жерде көтеріп барады. Не үшін мынау? Ана кішкентай болған ғой, болмайды ғой, кім мынау? Шайник па? Шайник па болған ғой? Біріңіз телеграм болып бақылаңыздар. Маған кіршашы ғой, қойты мен өсейді. Ана өмәк. Что брачка? Итпа кеп қалмадың ба? Болды ма? Брачка. Алдына барып былай қоя қашыңсың, не? Бір, екі. Как ты? О, мына біздің родной ғой, шайнек, бля. Қайтып Женік балым. Мынау кім Мына кім алды мен алдына кеп қашан бөлген? Итбар. Қимылдама. Ридбаға қашты екен. Айнадан шық нара. Мен сол қажасын деп тұр, мен алдына ойнақлап жүрсің. Ридбаны аяқта жүрді. Шепкеші Ридбар. Айттым ғой. Үшеде шепкеші деді. Бір өліп кетті ма не қылды? Бауыржан дейді. Атқа, содан туыр жүр Ридбар. Шепке қара. Қойттым я Ридбаны қойып қашайын дейміз. Уже тұрттай ма? Үш жаққа туыр жүр. Мен көтеріп алып кетеді екен аны, Үш жаққа туыр жүр. Шепке Ридбар. Шепкеші. Қақта Ридба? Отырды бір үйдің қасында қайды. Лео, Ридба. Ойланып отыр. Отыр ғой міне. Ридба, Лео. Шепке ала ұстан. Басқа ойнап отыр, Ридбамыз. Бізде өтке жатыр оны.
Açığıdır o ya. Ona. Lan uzun neni atsan болады екен ара. Біреу тұрды неде. Herhalde. Ең ұзын ат ара. Uzundu. Ama mecburuyuz ya. Lan şeynik kim şeynik? Biraz şerik болдыңдар mı? Видно, не, о шепке артыңа жүрсе, артыңа қара. Артыңа жүр, үш жерден артыңа айт. Қойып беремін біреуді. Артыңа жүр. Hani Ana ya kanfu çakırıp kim yedi? Кәді анау. Oh falan ha Bir üstümün tane olan kalktı. o şeydeki. Yeah man. şerik ayak taradım bilen ben. Ona как? Olma, біле, бені тұт қойып. Kalsın. So. Тарың. Мен. Слеп тосыды. Айтып қоймаңда қылан. Театр анау. Опа. Kelme biz etki. Бол, кет қалың. Ол болды, ол жақта жүрді, бізде батса жақтамыз ғой. Батса жақтамыз. Ес тұрдық ya. О, ана жақта жүрді. Ал, бейшара. Mına kalın bu kalın koydum o. Yeah. Ritme takı basıyordu. Üşüp oturup da al. Ayıp verim. Айтсаң әже ме? Aa bunu түсіп кетті. Түскен жоқ түскен. Men түсіп Ne güzel atıp kırmaz. Бірақ hafta ya. Şah uygun жерінде. Үйге өтіп та üşüme. Айтмасалам. Ода қашып кеттік біздер. Қашып кеттік, түстінлеп қашып кеттік. Жаққа, ана главный үйге қашып кеттік. Жақсы. Sen Жайдың морсында екі шайнек отырды. Бізде главный Жайдың жақта жүрсің. морсында. Жайдың морсында. Екеу. түсіп берген ма е ба. Қуып тұрып аталмасаң Жайдың біле білем ба? морс- Е, мен қалай білемін? Мордың ішінде Ритва. Мына қасында Орынның шәйнек кім ішінде. жүрді? Көрсек деп олай. Шәйнек. Қасында шәйнек кім? Бұзда қал, қасыңа түстін қара. Кетті ол. Тыңдаман, ара. Алдыңдаман, туыры жерге қашыш. Ара. Оның басты. Атаман. Жерге қара, жерге. Çok gösterge bile. Kızsam bile nasıl olur? Kanka aldığında tutma Ridvan'ı. Tekrar çıktı o. Öyle daldamadın ya. İyi be. Ay төменге Тыңдап түс, тұрмын ғой төменге қасыңда. түс. Артыңа нара, не ақтаман ғой мен. Нара міне үйге кіріп кеттің. Үйде Лестницада жүрді. Лестницада тұтпай, нара. Лестницада. Лестницада. Кірсе шығып кеттім ол ара. Yes. Ана барып айналып келсе, сен алып отыра берсең бата қылып. Көзін қағып, былай қаршы Okul var. дегенше. Benim 7 adam var Ана gidelim. қарғау жүріп Ридва оңда. Главный үйге кіріп кетті қара. Кришаға Главный үйде шыға қарғау алмайсың бар. ба? Кришаға. Со главный үйге кір, шеп жақтағы үйге. Біреудің қасына өтіп кеткенсің ғой Ридва. Мына қарбаба, алдыңда қарбаба. А, білді. Үйде артыңда үйде отырды біреуі. Бар еді оқып кетті. Дем өзі алмайды.
Okey. Naqarsa, naqa dalaga qara. Naqa to'g'ri yur, ava. So'dan to'g'ri aynadan sekir. Qara naqa. O'ngga yur, o'ngga endi. Endi birov bor ekan, so'yda top. Ustida bir qiymoldamay top beraman. Men söğütten çeşerim lan ya. Güzel. Tamam. Bak, kaynak para versene. Evet, aynen yapmayın. Abi top atın. Böyle. Bile şöyle oynamak. Uzi vurmayalmış. So'dan to'g'ri yur, to'g'ri. To'g'ri, o'ngga yur, o'ngga yuraver, so'dan to'g'ri o'ngga yuraver. Töbege minib kerak. Töbege min. Tep jaqda. So'dan min. Ағасына o'tirishning qasdidan o'tirатын men. Uyga kirib ket, uyga. Septi. Aldın taraftarız. Jaydın артында. Jaydın şef koptandı. Jaydın артында tutun al. Al o жақта. Шөп, қара шөп. Баркус. Jaydın басында бір талай шайнек қойып. Қоя. Что болды? Скетті жүрек, кім? Қасымда кім жүрсе бар. Көзін ағады қашай. Яқын бұл. Кеттім онда. Шпайдай. Оба, нара. Нара міне. Қуыры ана. Оба. Қасына барман. Алда өтіп қорық қимылдамайды. Нара. Опа. Böyle. Tuğa verirsin onunla zaten. İşte bu birovimiz sağatımız kerek de көзіне aytdың ал. Ары үйдеміз ау, үйдеміз. Зато, блядь, löp med dig så att ni zато Charlie. Что oluyor? Үйдің ішінде біреу бар. Шайнек болып отырып барыда. Жетерді шар. Aşağıda mı yok? Kaçıp bu yerden. Sus. Atamayım onu. Neyse ben gidiyorum. Adam. Vallahi gidelim. Yeni yapalım. O bağlam. Top veremez. Adam top veremez. 3 minut var. Bir saat havaya. Sağ olsun Bekir. Bayağı da. Hiç sıkmayman sonunda ne alır? Гляну за чоловік, не? Bu yerdə adam yox olma. Bəyər ana, главный үйеттершді. Bro, аю болышты, аю. Екінші тәжге ұмыт кетті. Екінші тәжді. Екінші тәжді. Қане? Не, biraz ayvalı kesin. Екінші кетті. Ne olsa var? Екінші тәжді, неге? Бірінші тәжді ана, хамамда. Қатып үстін адам бар ғой. Soğuk Ne ya. aldın? Екінші этажда арқа түсіп Котки, давай. Давай. Ал. Ана нең ішіне артымыз.
Ай. Молодец, мына. Ой, мынау. Қашасың? өлтірдің ба? Біреуін тапсам. Сара, опа. Сара, опа. Али? Як болды шыққың келмей алды ғой. Сара, опа. Бля, вашу мана қара. Не біледі, онда адаммен жүрістім. Бір, үш адам атпыз ғой. Тағын бір адам бар екен. Айтпа. О, молодец, о. Мен басқа жаққа қашып кеттім ба? Басқа жаққа қашып, білейін, бір басқа жаққа қашып кеттім. Туа бересіздер ма? Сайбол кез мына үйден шықпайтынсың. Бірақ кіресің. Уақыт шешең. Екеу. Бәрі мен қайтадан тауып өтір аламын. Көріп отыр. Бірақ сен жаңа жолын тауып өтірің. Қайттан ба? Ба? Саған жеріне шықпа? Жей сағат. Ой, Оля, ты думаешь, вот туда пойду, лучше познаю, куда скажу. Сейчас я думал, должен специалист нормально. Епа. Басқа болды ғой. Жігіттер, ID жазың, мен друзья тастайым. Ұйқылаймыз. Сіздер ID тастаң, қазір онлайн адамдар. Бәрін табылайым. Мен өзім тастайым, друзья. Давайте. Жігіттер, сонда ұйқылаймыз. От душе. Давайте ID тастаң. В общем, мен сіздерге, друзья, мен тастайым. Ладно, роднойлар қалды, ойын ақырда шекем жігіттер. Красавчик бәріңіз. Бүгін де зор болды жігіттер, аяқ астында просто так ашқан стрим өзі от болып кетіп жатыр. Бәрі сіздер арқаңызда. Ал тағы да сіздер ID-ларыңыз жазың чатқа жігіттер. Мен друзья тастаймын. Мен друзьямда жоқлар. Кім жоқ мен друзьямда? Бәріңіз тастаң. Сеу тазалап алдым, ешкім жоқ. Не тастаймыздар. Жота, Мазиз. Салам алейкум. Құдай қалайса жігіттер, скоро пабликте басам сосын олармен назиятат. Красавчика. Маркус.
Sub-Zero бар ма еді негізі? Бірақ онлайн болғаннан 5 кетті, молодец. Тастаймын. Ортан 74 па? Тағы да Супербот. Красавчик. Айдың жазам қазір. 51, 59, 725, 74, 50. Супербот. Джокерс. Не запнул, братан. Айди ма? Что там, бәріңізге барған шығар, друзья? Бір минут алдын персивалдан. Давайте мен қабылдаймын. Что там? Тағы да. Елу жеті, 65, 36, 75, 18. Соңғы блокқа тұтынға, мешкін блокқа тұтқан жоқ бұл. Мафия! Что там? Бәріңізге тастадым ғой? Болды. Бәрі родной. Дұшы жігіттер, бәріңізді қабылдадым. Что там? Кездескенше, көріскенше. Ана бір зат бар ма бәріңізде, жігіттер? Бәріңізде бар болса, бірге істеп көреміз. Бұда теді, салют ататын бар ғой. Ұйқылаймыз, но салют ататын сізде бар ма? Салют атып көреміз, естейді жоқ. Бой болсын олса. Яры, болады амандап тұрыңыз зор болсын. Дұшы, яры, красавчик. Паблик ашам ойып. Давайте тудем бір қол. Кет. Бір қол тудем и потом сразу на өшіреміз. Жіктер. Тудемді өзім ашып берем. Тудемге лобби бар себебі. Давайте туда. Тағы бір матч кезіп тұр ғой. Мафия, қой тұр. Кеттік содан. Кеттік. Go. Шашыңызды алайын. $995, 2284. Haydi. Buna şekilde kırsız gidip. $995, 2284 пароль var. Diye kabullar. Зато, братан, kabullasınız hani? Ha, kabullayım.
атын өзгертші братан бірақ запқа бауыржан нахуй кеттік 995-22-сінде ұсынып басамыз кетем мен сенің айдиіңе друзья бердім ғой мағыппен шақыртқан екенсің да давайте кеттік қыдам қашыңызды ғой түсіндім ғой өтпей қалды просто толып қалды мынау M24 па қалайсыңдар? Иә? көрейік қазір M24 давай go M24 болса жүдә жақсы да 406 атпай тұр M24 давай M24 әлі атпа шешей бибия бағам ғой атпа олар да түсінеді ғой қысқасы мына атпа сата өлі деген Привет. О, солдат. Ой, ма. Go, тава. Go. Еба. Таван осыдан кейін ойнап көрейік. ұйықтаймыз ғой. Өзі сұсыларым ойнап өрсес болады. Молодец. О, ребят. Что там? Эва. Брат изюлет, қызлар. Ау, рибі көріп тұрды ма? Таба ала қойын. Оу. Шапалағын бер ананың. Мafyaның. Аяқа екен. Ау, бізді жаңа дейді. Ритба, телевизормен ойнап атыр, короче. M24 жеп қояды емес. Арқат тұлды. Мынау жындымана қолмен ұрып жүрген ой. Ой, ортада. Ортада шапалақпен жерін осы. Жалым толады.
бабочка. Ба, это же. Абым болмайды ғой. Бәлә. Сеп жүру дейтін кризасы кені бар бұланы. Killing spree for the red team. Killing spree for the red Ла. team. Это не спокойно. Ба, ойын Мынау білген шынды екен мынау. The blue team is about to win. Бесиктің кланының қандай ғой біледі. Мән. Ойна бейсі. О, қойыңыз. Кейін bir de kimse takılsın çocuğuna. Ба. Ұлтар Koy, mafya, koy mafyasın. Bir yaptık mı, nasip ettim. Болмайды. Пәтәк. Молодец. Вот, молодец. Бауыржан. Так. Слышь. Вообще красавчики, житяр, молодец. Вот сіздер. Пока-пока, жігіттер, от души. Осымен толысамыз. Рахмет барыңызға. Көпке болды бүгінді. Құдайға сол ашқан стримді болсын. Айыр жүресіздер. Біздерді келісіп кетеміз. Біздер жарты сөзімізден түсінеміз. Арасында біліп тұрып сондай болады. Ол ничего. Пока-пока, жігіттер. Стримал. Ертелі. Кеттік.